Таңғы хабармен бірге оянған көрермен, қайырлы таң. Оянамыз, оянамыз, оянамыз. Тух, мына екеуі таң атпай маза бермей қойды ғой деп басқа арнаға ауыспаңыз, себебі алдағы 2 сағат уақытта біз сіздер үшін пайдалы әрі қызықты ақпараттармен бөлісіп, күніңізді сәтті басталуына барымызды саламыз. Раушан, мынауың салқын ғой сен кофең? Енді таңертеңгілік ыстық кофе ішкен денсаулыққа зиян. Оның үстіне суық кофе қартаюдың алдын алады дейді мамандар. Осы қыздар қауымы жігіттерге эксперимент жасаған қашан қояды екен осы? Эксперименттен бұрын бізді көріп отырған көрермен үшін құлақ қағыс болсын деп айтып отырмын. Қымбатты көрермен, таңертең кофе ішіп, ұйқы ашқыңыз келсе, ыстық емес салқын кофе ішсеңіз тез оянасыз. Ұйқысынан тұра алмай, жылы орнын қия алмай жатқан көрермен естідіңіздер ме? Ендеше Раушанның кеңесіне құлақ тұрып, тезірек оянайық. Алда талай қызық бар, ал біз бастаймыз. Раушан, бүгін дүниежүзілік тілдер мерекесі екенін білесің бе? Иә, жұмысқа келе жатқанда жаңалықтардан оқығанмын. Сен қанша тіл білесің? Енді шамамен 4 тіл білем. 4 тіл? Енді алда француз, испан тілдерін меңгерсем деген ойым бар. Саған кемінде 5 жыл уақыт керек қой бәрін үйрену үшін. Жалпы мына аз уақыт ішінде тез меңгеріп алатын тіл қай елге екенін білесің бе? Білмеймін, бірақ енді бір білерім, қазақ тілі әлемдегі ең қиын әрі ұзақ меңгерілетін тілдердің тізімінде. Ал сенің сұрағыңа көрерменнен сауал тастап, бір жауап алып көрсек деп ойлап отырмын. Ендеше, ендеше бүгінгі күн сауалын айта кетейік. Құрметті көрермен, сіздің ойыңызша ең тез меңгерілетін тіл қай елдікі? Және сіз қанша тіл білесіз? Қач тіл білесіз десем, сұрақтарға жауабыңыз дайын болса, тікелей эфирмен байланысқа шығыңызда. Біздің студияның телефон нөмірі 70-10-10 және Астана қаласының коды 71-72. Сонымен қатар Инстаграм желісіндегі парақшамызда тек сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Әлеуметтік желі демекші, кеше Шымбұлақтың басында қар жауды дей ма? Естідің ба? Естідім. Алматылықтар алғашқы қарға қуанғаны сонша желіге видео жүктеп, ол кешелі бері көп көрсетілім жинап үлгеріпті. Осы биыл қыс ерте түсейін деп тұрау. Ал бүгінгі күн райы қандай екен, бірге тамашалап көрейік. Тамашалайық. 26 қыркүйекке арналған ауа райы болжамы. Ақтауда күн райы +27 градус жылы болса, кешке +21 градус. Ақтөбеде аздап күн бұлттанады. Күндіз +21, түнде 12 градус жылы. Атырауда күн құбылмалы, термометр +23, кешке 15 градус жылыны көрсетеді. Жезқазғанда ауа райы күндіз +22, түнде +8 градус жылы болады. Көкшетауда ауа температурасы күндіз +21, кешке +15 градус. Қарағандыда сынап бағанасы күндіз +22, түнде +9 градусты көрсетеді. Қостанайда күн бұлттанып, бірақ жауын жаумайды. Күндіз +23, кешке +12 градус жылы. Қызылордада термометр күндіз +25 градусқа көтерілсе, түнде +13 градуспен шектеледі. Оралда күн бұлтты. Күндіз +18 градус жылы болса, кешке +12 градус сақталады. Өскеменде күндіз +15, түнде 5 градус 0-ден жоғары. Павлодарда термометр күндіз +19, түнде +8 градус жылыны көрсетеді. Петропавлда таңертең жаңбыр жауы ықтимал. Күндіз +20, кешке +16 градус. Семейде ауа температурасы күндіз +17, кешке +8 градус жылы. Талдықорғанда күндіз +22 градус жылы, кешке 6 градус 0-ден жоғары. Таразда күндіз ауа температурасы +25, түнде +11 градус жылы болады. Түркістан облысында күндіз +29, кешке +16 градус жылы. Шымкентте күн бұлтты, термометр +27, түнде +13 градусты көрсетуде. Алматыда сынап бағанасы күндіз +21, түнде +14 градусты көрсетеді. Астанада синоптиктердің болжамы бойынша күндіз +20, түнде +11 градус жылы болады. Қайырлы таң, құрметті көрермен! Күліп ояндыңыздар ма? Көңілкелеріңіз қалай? Біз тікелей эфирдеміз. Ояну дегеннен шығады, мына Американың Майо клиникасының сомнолог сарапшылары ет бетіне жатып ұйықтау денсаулыққа өте зиян екенін анықтапты. Сол жаңалық болып па? Ет бетінен жатудың зиян екенін ғалымдар айтпаса да, қыз-келіншектер қауымы бұрыннан да біледі, олжас. Қалайша?
Енді етпетімен жату деген сөз, бетке қалың әжім сүт дегенмен бірдей сөз ғой. Ой, сендер осы түйме дейді, түйедей қып жүресіне қыздар бол. Жігіттер жағы түсіне бермеу мүмкін, бірақ осы жерде бір құпиян ашайын. Қыздардың 30% бетіне әжім түспеу үшін бір орнан тапжылмай, осылай ұйықтайды екен. Мәссаған, қалай ол қозғалмай жатасыңдар, олай ұйықтау мүмкін бе жалпы? Енді сұлулық деген бір құрбандықты талап етеді ғой, амалғанша. Сондай-ақ, бүгін тоқтыларға жұлдыздар ерте жатып, демалуға кеңес береді. Жұлдыздар тағы не дейді екен, жұлдызнамадан көрейік. Сәрсенбіге арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, қиындық деп морт кететін жандардан емессіз, күш қайрат жетет, талаппен талпыныста соған сай. Ендеше, уайымға жол жоқ, тек алға. Торпақ, сәрсенбі сәтті күнге толы болмақ, әсіресе алыс сапарға байланысты дайындықтар сіз ойлағаннан ерте аяқталуы ықтимал. Сондай-ақ, жүрек түкпіріндегі жанды ұмытуға талпыныс жасау дұрысақ. Егіздер, балаларыңызға алаңдаушылық танытудың қажеті жоқ. Ер жетті, есейгенде балаша өбектеуді ұнатпау заңдылық, ең дұрысы еркіндік беру. Көп емес, өз ретімен, сонда бәрі реттеледі. Шаян, шартарапқа қарап қамыға беру жөн емес. Өзгелер байлық пен жетістіктің ортасында деп өгейсіну де абырой әпермес. Кең болыңыз, сонда кем болмайсыз. Арыстан, бағым ба, сорым ба деп алаңдап жүргелі ай өтті. Тәуекел түбі жел қайық, өтесің де кетесің. Бұл қанатты сөздер көңілге жұбаныш болсын. Бекеш, ол сіз ойлағаннан да жақсы деп үміттену аңғалдық, шалыс басу әпсәтте. Мүмкін ойланарсыз, уақыт бар, асықпаңыз. Таразы, спортқа өстік әдемі нәтижеге әкелді. Дене бітім сұлу, әрі шыныққаны жалқаулықты еңсерудің арқасы. Ерік жігеріңіз талмасын. Саршаян, денсаулықтан асқан байлық та, бақыт та жоқ. Қолда барда алтынның қадірі жоғын ұмытпаңыз, ал қызмет қайта табылар дүние, ескеріңіз. Мерген, дос та, дұшпан да өмір жолыңызда кездеседі, ал бауырларды қайта табу мүмкін емес, сондықтан жақындардың көңіліне кірбін ұялатпаңыз. Тауешкі, махаббат 8 әріп, 1 әрман. Көктемнің романтикалық кештері күзде де жалғасын табады. Ең бастысы оған деген сеніміңізді азайтпаңыз, үміт ақталады. Су құйғыш, бәсекелестік кәсіпті өрге домалатады. Сондықтан жекестің жоспардағыдай болмай, кедергіге тап болуы да қалыпты. Бастысы қозғалыс бар жерде өсу бар, алаңдамаңыз. Балықтар, кек сақтау сізге тән емес, кешірім келелі істің кілті. Әрі абыройды еселейді. Жұмсақтық танытқаныңыз үшін еш өкінбеңіз. Ерте тұрып іс бастаған көрерменге таң жарық болсын дейміз. Тікелей эфирде таңғы хабар. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Бүгін 26 қыркүйек, күн сәрсенбі. Бұл күннің соңғы жаңалықтарымен таныс болайық. Жағамды жаңалықтан бастайын. Астанада мемлекеттік қызметкерлердің жалақысы 2 есеге өседі. Бұрын Астана қаласы әкімдігінің бас маманы 115 мың теңге алса, қазір ол 210 мың теңгеге еңбекақы алады. Не деген қуаныштық хабар? Ал Талдықорған қаласында тұңғыш рет қошқар чемпионаты өтеді. Чемпионат ең тұқымды қошқар, ең бойшаң әрі салмақты қошқар секілді бірнеше дәреже негізінде өтетін болады. Қазақстанда ауыл шаруашылығы саласындағы ең білікті ғалымдар төрелік ететін болады. Жүлде қоры 300 мың теңге. Сонымен қатар, бұл болашақ бойынша оқуға жалпы саны 555 стипендия бөлінді. Оның ішінде әзірге комиссия шешімімен 142 үміткерге стипендия тағайындалады. Олар магистратура және докторантура бағдарламалары бойынша әлемдегі жетекші ғылыми және өндірістік орталықтарға оқуға жіберілетін болады. Олжас, байқайсың ба, бүгінгі жаңалықтардың барлығы сандармен байланысты ма, қалай өзі? Тіпті тыңдап тұрып мен шатасып кеттім. Сен қазір онан сайын шатасатын боласың. Неге? Білесің ба? Өйткені қазір нумерология айдары. Онда көрейік. Қайырлы таң, бүгін қыркүйектің 26-сы, сәрсенбі, күн саны 1. Бүгін кез келген жаңа бастама, жаңа іс, жаңа таныстық сәтті болмақ. Интуиция көмегіне жүгініп, болашаққа жақсы жоспар артатын күн. Бүгін дүниеге әскери адамдар мен жақсы мемлекет қызметкерлері дүниеге келмек. Бойларына тән қасиет, ұйымдастырушы қабілеті мен көшбасшылық. Денсаулықты нығайту мақсатында таза ауада көбірек жүргеніңіз абзал. Бүгінгі күннің аффирмациясы: мен мақсатымды айқын көремін, кез келген қиындыққа төтеп беремін, тек жақсыға талпынамын.
сонымен енді қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Сағат тілі қазір 7:12-ні көрсетіп тұр. Жұмыстан кешігіп қалмас үшін дәл қазір оянып, жұмысқа қамданыңыз. Ал сіз жиналып, үйден шығамын дегенше, біз сіздермен бірге боламыз. Ендеше бүгінгі күн сауалын қайталап айтып өтейік. Құрмет көрермен, сіздің ойыңызша ең тез меңгерілетін тіл қай елдікі? Және сіз қанша тіл білесіз? Осы сұрақтарға жауабыңыз дайын болса, тікелей эфиріміздің нөмірін тезірек теріп хабарласыңыздар. Біздің телефон нөміріміз 70-10-10 және Instagram әлеуметтік желісіндегі парақшамыз тек сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Бүгінгі күн сауалына біздің алғашқы қонағымыздың пікір қандай екен? Қонағымызбен таныс болыңыздар. Алмас Сырғабаев. Суретші. Қош келдіңіз. Рахмет. Біздің сауалымызға, сіздің жауабыңыз қалай? Әлемдегі ең тез меңгерілетін тіл қай елдікі және сіз қанша тіл білесіз? Мен енді соншалықты тіл білемін деп айта алмаймын, бір екі тіл білеміз енді біздің қоғамда. Ең тез меңгерілетін тіл қытай тілі ғой деймін деп қойсаңшы. Олардікі қиындау ма деймін? Қиындау сияқты. Иероглиф қой енді олардікі, иә. Олардың бір иероглифінің өзі бір сөйлем білдіреді екен. Жалпы енді сіз көбінесе атақты танымал адамдардың портреттерін саласыз. Сондай бір портретті салу үшін қанша уақыт кетеді шамамен? Ол әрқалай болады. Мысалы, Леонардо да Винчидің Мона Лизасын 12 жылдан астам уақыт салған деген тарихи деректер бар. Жалпы кейде адамның ол шабыт деп жатады, көңіл күйге байланысты, кейбір тұлғалар өзінің болмысы, бітіміне ерекшелігімен бір күнде бітіп шығуы мүмкін, бір жақсы шығарма. Солай болды. Ал кейбір портреттерде көп ізденуге тура келеді деген сияқты қиындықтары болады өзінің. Бұл қызық өнер. Иә. Алмеке, мен сіздің студент кезден білемін Мұқағалиді салғаныңызды. Осы портрет салуға қанша уақыт кетті сізде? Ол жалпы артынан арғымақ. Біз ол жекен екеміз Мұқаңның ауылынанбыз, көршілес ауылдар. Бізде ақпан айы қалай басталады, Мұқағали тану айлықтары бастала бастайды. Мектепте оқушылар өлең жазатын, оқушылар өлеңдерін жазады, суретшілер суреттерін өлеңіне байланысты салады. Жаңа әнші балалар әндерін орындап жатады деген сияқты. Сол бір ай бойы өткен жаңағы Мұқағали айлығының қорытындысы Қарасаз ауылында жаңағыдай керемет бір шарамен фестиваль болып кетеді. Сол кезде кішкентай кезімізден салып жүрдік. Сөйтіп жаңағы иллюстрация деген бір тамаша бағыт бар осы бейнелеу өнерінің ішінде. Осы саламен айналысып жүріп, кейін жоғарғы оқу орнына түсіп, кішкене шығармашылық ізденістер жүрген соң осы тақырыпты үлкейтіп салуға бел буып, Реквием деген шығарма жасағанбыз. Ол жекең жақсы біледі оны. Ол бір сол ізденістен келіп, кейін бір жасайыншы деген ойдан кейін шыққан сурет қой деймін. Енді әр суретшінің өзінің қолтаңбасы болады ғой. Сізге қай стиль жақынырақ және қай суретшінің шығармаларын сіз өзіңізге бір үлгі сондай бір? Өте күшті сұрақ. Мысалы, қазір бейнелеу өнер бізде кішкене дамымай тұр. Себебі мектепте басқа бағытпен келеді, кішкене суреттің несін қалады. Жоғарғы оқу орнына түскенде балалар қателеседі. Қазір дизайн деген тамаша жанр шықты ғой. Осы дизайнмен ауырып, көбісі сондай бір жаңаша әлемге кіргісі келеді, бірден Пикассо болғысы келеді деген сияқты. Мысалы, жаңағы әңгімеге дәлел болу үшін мен осы бала кезімнен өлеңге сурет салып жүрдім ғой мұқаңа. Сонымен мен оқуға түскенде менің ұстазым айтты. Бітіретін жылы республикалық балалар журналы Ұлан газетіне суретші іздеп жатқан байқау шығыпты. Алмас, сенің икемің иллюстрацияға келеді, сен соған барып көрсеңші деп. Соны барған Ұлан газетіне 10 шақты суретші қатыстық. Ол кезде Сұлтан ағамыз Қалиев бас редактор болатын. Сөйтіп өлеңдерге сурет салдық. Мені таңдау болды, содан шығармашылығым қызық, осы журналистикамен байланысып кетті. Мен негізі иллюстрациялық бағытта жұмыс жасаймын. Өлеңдерге сурет салу, көбінесе кітап безендіру үшін художникпін. Ол да бір қызық өнер. Сонда өлеңдерді оқып отырып бір шабыт келіп қалып сурет саласыз ба, әлде бір арнайы тапсырыспен сурет саласыз ба? Олай да болады. Олай да болады. Мысалы, мен бір жақында бір конкурсқа қатыстым. Сонда Қорқыттың күйлерін тыңдап отырып сурет салуға тура келді. Өйткені жаңаша бір формасын көрсету керек болды.
Мұқағалидың реквиемі бар ғой, мысалы, Моцарттың симфониясына өлең жазған. Иә. Мен сені сүйем, жаным мен сүйем, жарық күн деген. Астында мынау жатсам да мына табыттың. Күшті, керемет. Осындай бір байланыстар болады да, сол иллюстрация деген осыған ұқсайды. Жалпы бұл суретті түсіну үшін адамға мен өзім мен музейде жұмыс жасадым ғой. Өйткені көптеген суретшілердің де, коллекционерлердің де жаңа выставкалар, жаңа көрмелер көп өтетін. Сонда да мен суретті жете түсіне алмай кеткен секілдім бар. Өйткені оған бір мәдениет керек сияқты ма, оған бір өзінше бір өре керек сияқты ма. Мысалға, сондай коллекция өтіп жатқан кезде келетті адамдар бір картинаның қасына келіп тоқтатты. Ол бір шимай-шимай картинада. Оның қасында бір сағат тұра ма? Шедевр, шедевр деп көретін. Мен ананы түсіне алмаймын, шедевр. Сосын шақырам да ойын ғылыми қызметкер қашып. Бағана кісі шедевр деп көтті. Қай жер шедеврін түсіндіріп беріңізші деймін ғой. Оған енді бір өзінше не керек дейді, мен соны түсіне алмадым. Осының сырын айтып беріңізші, сурет түсіну үшін адамға не істеу керек? Жалпы... Қандай мәдениет керек, қандай өре керек оған? Жалпы, бұл да бір керемет сұрақ ол жеке. Мысалы, бір абстракцияны... Европаны, көп... Европаны алайық. Европа емес, көршілес Ресейді алуға болады. Оларда мынандай мәдениет қалыптасқан. Мектептерде тарих пәндері, қазір мұғалімдерде кіріктірілген сабақтар дегендер болады. Олар бір күні тарих пәнінің мұғалімі музейлермен барады да музейде өтеді. Мысалы, Отан соғысы кәдімгі, сол шайқастың диорамалары тұрады, авторлар келіп қатысады сабаққа. Сол суретшілермен бірге отырып мұғалімдер музейлерде. Сосын бір жылдың ішінде олардың мектеп бағдарламасында 2-3 рет мұражайларға саяхат жасау. Біреуісі бейнелеу өнері болуы мүмкін, біреуі мүсін өнері болуы мүмкін. Сол жерде ең кереметі оқушылар өздері экскурсовод болады. Өздері таныстырып шығады. Сөйтіп олар бала кезінен тәрбиеледі. Ал бейнелеу өнерінің өзінің жанрлары өте көп. Қазір тіпті Европада оны қатты қызығып, жаңағыдай бағалайтын нәрсені кейде бізге керегі жоқ болуы да мүмкін. Тіпті осы бейнелеу өнерінің керемет классикалық үлгісін көрсетіп келген Италияның өзінде мықты академиялық деңгейде портрет салатын суретшілер санаулы екен. Ресейден мамандар шақырады, бәленбай ақша төлеп. Олар Америкаға еліктеуі мүмкін, қазір көптеген дамыған мемлекеттерде минимализм деген жанрлар пайда болды. Тіпті Францияда дадаизм деген бір жанр бар екен. Ол жаңағы баланың ата, апа деп жаңадан тілі шығып келе жатқан сияқты дадаизм деп атайды. Сурет салмаған адамдар тіпті аңдарға сурет салдырып көріп жүрген әлеуметтік желідегі видеолар сияқты. Сонда жаңағы баланың шимайлаған психологтарға келіп талдатып, бұл деген гениальный тазадан. Мен жаңа сұрағаным сол ғой, жаңа бір шимай, бір абстракция, бір түсініксіз бір шимайларды шедевр дейтін бір, ол шынында да сонда шедевр ма, әлде ешкім түсіне алмайтын суретті өздері солай шедевр санай ма, мына суретшілердің өздері? Мысалға маған Қастеевтің суреттері ерекше ұнайды. Маған сол бағыттағы суреттер жақсы ұнайды. Енді әркімге әрқалай ғой. Классикалық өнер ол ешқашан өлмейді. Мысалы, бүкіл әлем таңғалып аңсап жүретін Луврда көбінесе мысалы жұрт Джакондыны көруге барады. Солай ғой. Афродита Милосскаяны көруге болады. Көруге барады. Ол әлі күнге шейін сол мемлекеттің деңгейін, Францияның бір мәдениеттілігін ұстап отыр. Сондықтан ол өлмейтін өнер. Луврда ғой. Иә. Олжас, біздің студиямызға хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен. Алмас мырзаға сұрақ қойғысы келетін сияқты. Алло, қайырлы таң. Қайырлы таң. Сіз тікелей эфирдесіз. Айта беріңіз, айта беріңіз. Біз сізді тыңдап отырмыз. Сауалыңыз бар ма? Сіздің сұрағыңыз бар ма? Біздің көрме байқамай түсіп кеткен сияқты. Аха, қандай сауал? Алло. Бүгінгі күн сауалына жауабыңыз бар? Аха, үзіліп кетті. Техникалық ақаулар болған сияқты. Емші біздің көрермен байқамай түсіп кеткен сияқты бізге. Біреулер звондап сұрамай жатқан ба? Телефонды тыңдайын дедім ау біздің. Мен жаңа сұрайын деп жатқаным, Алмас мырза, мынау қазіргі жастардың арасында осы сурет салуға, бейнелеу өнеріне қызығушылық қаншалықты? Жиі келе ма сондай жастардың арасында? Қазір өте көп. Мысалы, жақында ғана осы Астана қаласында технологиялық университет жағалаудағы. Солар 70 студент қабылдап, тек дизайн ғана кафедрасына алды. Ал мен оның ішінде жиіпсін басқаларын білмеймін. Себебі қазір актуальный дейміз ғой. Қазір қоғамда мысалы
компьютердің дамыған заман, технологиялардың дамыған заман. Кез келген, мысалы, біз отырған осы әдемі студияның өзіне сөйлеушілердің үлесі зор. Біз киіп отырған киімдерінде әдемі тігілуіне, мысалы, оның түсіне шейін мән беретін. Ол дизайнерлердің арғы ішінде сөйлеушілік өнер жатыр дейсің? Сөйлеушілік өнер жатыр. Мысалы, кез келген, мысалы, тұрмыстық заттар, мына инсталляцияның өзіне қарап шыққандай бір әдемі әсер береді. Сондықтан осындай қоғам дамыған сайын ол сөйлеушілік. Кез келген қалаға барсаң, сүретшісінің деңгейін көріп тұрасың, қаланың сүретшілерінің қандай мәртебесі бар екен, солай қол жекен. Киімдерінен мысалы. Сондықтан бұл мамандыққа қазір өте көп қызығатын балалар. Біз мынау түстер туралы айтып жатырмыз ғой. Кез келген сүретшінің де өзінің бір бір түске қарай жақындығы болады ғой. Мысалға біреулер аспанды қызылға бояп жатады. Бір сізге бір өзіңізге жақын түс бар ма? Сүйікті түсіңіз? Басқа адамдарға қарағанда суретшілер 50,000 түсті айыра алатын қабілеті болады. Ерекшеліктер. 50,000 түс пе? 50,000. Одан да көп болуы мүмкін дейді де өнертанушылар. Мен ана бірінші рет ақ түстің өзінің бір 100-ден астам түрі бар екен естіген кезде бір таң қалғам. Біз бір ақ ауыз сөзбен ақ түс дейміз ғой, бірақ соның 100-ден астам түрі бар екен ғой. Мынау енді 50,000 түс деген шынында да керемет. Мен өзім жасыл түсті қатты жақсы көремін. Жасыл түс деген бір сосын қоңыр қазақтың көбінесе біздің табиғатымызға, сосын көп қазақ сөйлеушілерінің шығыс колориті деп айтады ғой. Қазақ жақсы дүниені қоңырға балаған ғой. Солай. Қоңыр әуен, қоңыр дауыс, қоңыр қозым, бір қоңыр мінезі бар деп сондай бір жақсы көрген нәрсесін бәрін қоңыр түске. Сосын түстерде де былай жылы, суық, қатты, жұмсақ деп бөлінеді де, сонда қоңыр сондай жылы бір нені беріп тұрады, қазақтың мінезін ашып тұрады. Көп шетелдегі ұйымдастырылатын көрмелерде қазақ суретшілердің бояуларында көбінесе қоңыр түстер басымырақ болады да. Содан да байқайсың, бізде өйткені сар дала мысалы қоңырмен байланысып жатыр, жылқылар мысалы бәрі байланысты да. Енді мынау ақындарға сұрақ қойған кезде сізге шабыт қай кезде келеді? Енді қазір осыған бір арнау айтып жіберіңізші десең, қазір шабыт келмей тұр, шабыт келген кезде ол бір сәтте шығады дейді. Енді суретшілердің жағдайында бұл қалай? Мысалға қазір мен былай қолқа салып көрсем, ол екен студиямызға суретші келіп отыр, дәл осы жерде отырып, осы мүмкін Раушанның бір бейнесін жарайды ол жеке көрек тұрсыз. Бола ма? Енді сыйлықсыз көрек сондай бір таңертең. Онда былай істейік, қазір Раушанның суретін салғанға дейін біз әдемі бір бейнебаянды кезек берейік. Нұржан Керменбаевтың бейнебаяны қарындасым әнімен. Иә, бұл картинаның атын қарындасым деп қоюға болады қазір. Ендеше бастаймыз ба? Бастайық. Кеттік ендеше. Кезек бейнебаянда, ал біз суретті бастаймыз. Қарындасым, алаңдаймын саған шын. Көздеріңнен жасырғаса мағансын. Қолдаушымда, қорғаушымда бақыттымын барыңа, тілекшімін бағыңа, жаным құрбан жолыңа қарындасым. Бақыттымын барыңа, шаттық сыйлап жаныма, жүре берші ұзақ боп өмір жасын. Маған қымбат адам
таза деп ел мақтаған аяулы жан боларсың бақыттымын барыңа тілекшімін бағыңа жаным құрбан жолыңа қарындасың Жаным құрбан жолыңа қарындасың Бақыттымын барыңа Шаттық сыйлап жаныма Жүре берші ұзақ боп өмір жасын Дүние жалған біле жүр Күнде жайнап күле біл Балдан тәтті өмір сүр қарындасым Иә, біз тікелей эфирдеміз. Бағдарламамыз одан әрі қарай жалғастырамыз. Сіздер қазір ғана тамашалаған біздің хабар арнасынан көрсетілетін Аға фильмінің саундтрегін тамашаладыңыздар. Аға сериалының Нұржан Керменбаевтың орындауында. Ал енді бізге берілген уақыт алмайық өшермен тамам. 2 минуттың ішінде Раушан сен қозғалма. Сөйлемей отырмын. Түрім ұқсамай қала ма? Көре аламыз ба? Енді кішкене асығыс болды. Иә, біздің камераға көрсетейік, көрермендеріміз көрсін. Көрермендер. Суретші Алмастырғабаев 2 минуттың ішінде Раушанның бейнесін қаншалықты ұқсата алды. Ал, былай, камераға көрсетейік. Тамаша, керемет. Құттықтап қойсақ болады. Мінекей, қандай суретшінің қолынан сенің керемет суретің дүниеге келіп жатыр. Алмеке, көп-көп рахмет сізге. Таңғы уақытыңызды бөліп, сіздің сурет әлеміндегі соңғы жаңалықтармен, ойыңызбен бөліскеніңізге көп-көп алғыс білдіреміз. Бүгін күнізге сәттілік тілейміз, шығармашылық табыс тілейміз. Ал біз бағдарламамызды таңғы жаттығумен жалғастырайық. Таңғы жаттығумен. Бірге жасайық. Бірге жасаймыз. Кеттік ендеше. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Біз бүгін Сурия Намаскар аударғанда күнмен амандасу жаттығулар ілігімен танысамыз. Осы жаттығумен денемізді, бойымызды жазып алып, жеңілдетіп аламыз. Тереңдем алып, қолымызды жоғары көтеріп, Хаста Уттанасана дененің дұрыс созу асанасынадан тыныс алғанда арқамызды түз ұстап еңкейіп, Уттанасана асанасына еңкейеміз. Төбемізбен алға созылып, арқамызды созып, терең дем алып, тағы да алға еңкейіп дем аламыз. Терең дем алып, оң аяғымызбен артқа қадам жасап, тіземізді түсіреміз. Сол аяғымыздың тіземіз, сол аяғымыздың өкшесінің үстінде болады. Тіземізді қатайтып аламыз. Екі рет терең дем алып, тыныс алып, алақандарымызды еденге түсіріп, аяғымызды артқа қойып, қолымыздан итерілеміз. Денемізді түз ұстаймыз. Терең дем алғанда, ашы санчаланы асына, денеміздің 8 мүшесімен күнмен амандасамыз. Осы жерде урдва мудха шванасана. Итіндің соңын жоғару көтеру асынасынан, тыныс алғанда адха мудха шванасана, итіндің соңын еденге қарату асынасына дем аламыз. Терең тыныс аламыз. Бір. Алға қарап, оң аяғымызбен қадам жасап, сол аяғымыздың тізесін түсіріп, терең дем алып, қолымызды жоғары көтереміз. Екі рет тыныс аламыз. Терең дем алып, алақандарымызды еденге түсіріп, аяғымызды жинап аламыз.
төбемізбен алға етерлік, арқамызды созып, оттанасына да тағы да бірлеттем алып, содан кейін қолымызды жоғары көтеріп, арқамызды созып, рендем алып, тыныс алғанда намасте тадасына асынасында демаламыз. Осымен сүре намаскар жаттығы аяқталды. Келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Олжас? Оу. Таңды гүл суарумен бастағаның қызық екен. Бұл гүлді таңертең суарған дұрыс дейді ғой. Сонда бұл тез өседі екен гүл, және бұл миды тыныштандырады екен. Сонымен қатар күні бойы көңілді жүруге сеп болады екен да, кесенде қосылсыш. Есенің мұндай қоршаған ортаға сондай бір жанашыр екеніңді білмеппін ол жас. Қоршаған орта демекші, бүгін бүкіл әлемдік қоршаған ортаны қорғау күні екен ғой. Түх, сенің білмейтінің жоқ екен. Солай дейді, білуімше, бұл күнді алғаш 2011 жылы Индонезияда атап өткен. Қазір Африка мен Еуропаның көптеген елдері де қосылған. Танымдық ақпарат екен, ал мен қазір азаматтарға өте пайдалы бір айдарға кезек бергім келіп тұр. Әсіресе келесі бейне материалымыз сәнді киінуге құмар жігіттерге арналады. Тамашалайық. Қайырлы таң көрермен, бүгін ерлерге арналған сәнгер кеңесі айдарында классикалық тренд туралы айтамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Классика келісті, іскерлі, әрқашан жоғары бағаланатын киім үлгісі. Оның негізгі белгілері жинақылық, тұрақтылық және мінсіздік. Енді классикалық стиль, мәселен, кэжуалға қарағанда, сәл жаңа консервативтік деп айтуға болады. Өйткені мен жерде бір ерекшеліктері бар, ережелері бар, және де бір шектеулері бар. Соған қарамастан, мәселен, костюм шалбар дейміз да, көбінесе осы классикалық стильдің атрибуты. Классика стилі әр қашан бір келкілікті талап етеді. Мұнда сұр түсті матадан тігілген костюм мен сызықты көйлек өз ара байсалды үйлесімділік тапса, ала галстук пен былғары аксессуар образды бір шама заманауи етіп көрсетеді. Мәселен, осы 2018-2019 маусымның түстерін алатын болсақ, ол жаңа жасыл түсті, бордо түсі, хаки түсі, сосын ең басты 2018 жылдың түсі ол ультрафиолет түсі. Мысалы, біздер жаңа жасаған образдарымызда осы түстерді қолданып, жаңа галстук арқылы, көйлек арқылы және де, мысалы, төс қалтаға арналған орамал секілді аксессуарлардың көмегімен өте жарқын, өте стильді образ жасадық. Осы классикалық трендтің басты элементі, басты кейіпкері деп айтуға болады, ол клетка. Клетка және клетканың барлық нұсқалары, барлық реңктері классикалық трендке сай. Классикалық стильді Еуропада көбіне британдық имиджге жатқызады. Бұл киіну үлгісіне жаңа мезгіл сайын түрлі өзгертулер мен жаңалықтар енгізіліп, әрдайым сән әлеміне жаңашылдыға келіп отырады. Ерте тұрып, іс бастаған көрерменге таң жарық болсын дейміз. Тікелей эфирде таңғы хабар. Біз бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Таныс болыңыздар, студияда Омар Жәлел, абай танушы, философ, бірнеше кітаптың авторы. Қош келдіңіз, Омар мырза. Қайырлы таң дейміз. Қош көрдік. Сізді көрген біздің көрермендерді ерекше қуанып отырған болар. Бүгін студияға бір керемет мейман келді. Мынау 29-42 күн Алматыда дәріс сұхбатыңызды өткізіп жоспарлап отыр екенсіз. Алла қаласа. Иә. Бұл кездесудің тақырыбы не болмақ? Бұл қандай дәріс болады? Бұл ерекше дәріс болайын деп тұр. Өйткені Абайдың толық адамның үш қасиеті бар ғой. Үш ақ нәрсе адамның қасиеті ыстық, қайрат, нұрлы ақыл, жылы жүрек дейді. Осы тақырыпқа арналайын деп отыр. Және де осы Алматыда осы нұрлы ақыл деген тәрбие мәдениет орталығы ашылайын деп жатыр. Соның әрі тұсаукесері болады. Осы дәріс сұхбат.
сұхбаттың аясында. Осы Абайдың жаңағы толық адамдағы үш осы төңіректе болады ғой негізінен. Иә, негізі иә. Осы қазіргі кездегі шын мәніндегі біздегі көп адамдар суық ақылды адамдар көбейіп кетті біздің қоғамда. Ал Абайда да егер адамды суық ақылмен қалып қойса, ол хайоннан да бетер болады дейді. Суық ақыл ол бәрін есептеп отырады. Бәрін шотқа салып дізіп отырады да, адам есеппен қимылдайды. Ал нұрлы ақыл ол адамның жүрегінде болады. Адамның миындағы ақпарат сол суық ақыл жүрекке бағынған кезде ғана Абай атамыз айтады, адамның дейді ақылы жылиды дейді. Абайдың ол атақты өзінің өлеңі бар. Әуелде бір суық мұз ақыл жүрек, тұла бойды жылтқан ыстық жүрек. Тоқтаулылық, талапты шыдамдылық бұл қайраттан шығады білсең керек дейді. Ақыл қайрат жүректі бірдей үсті, сонда толық боласың елден бөлек. Сонда қазіргі кездегі негізгі проблема біздің қоғамда. Біздің қоғам қазір интеллектке ғана назар салып отырды. Сонда біздің жаңа білімді жаңағыдай қатыгез жанашымайтын адамдар көп бар қоғамда. Мынау енді Абайда шаруасы жоқ адамдар көп қой қазір енді. Қазіргі қоғамда деп айтсақ болады. Мынау шынында да керемет сұхбат болайын деп тұр екен. Біз тек қана бұны Абайдың бір өлең шумақтары ғана деп білетін адамдар көп қой осында. Бұның ар жағында терең концептуалды жаңағыдай мәселе жатқанын көп адам біле бермейді. Сіздің сұхбатыңызға барып, дәрісіңізге барып, бұдан керемет мағлұмат алуға алматылықтар үшін мол мүмкіндік болайын деп тұр екен. Ендеше 29 қыркүйек күні дәріске қалмаңыздар. Қатысу үшін талаптар қандай? Бұл тегін өте ме, ақылы ма? Мен Инстаграм парақшамда Омар Жәлелұлы офишиал пейджде оның жарнамасы тұр, телефондары тұр, осыған жазылып хабарласса осы неге кіруге болады. Әрине ақылы болады, өйткені кез келген нәрсе қоғамда. Өзі неде ақысына Машһур сұхбатымыз айтады, біздің қоғамда ақысыз нәрсе керемет. Жалпы ақысыз нәрсенің қадірі болмайды. Адам өзінің білімі үшін ол ақысын төлеген кезде ғана өзінің аузынан, нәпсінің аузынан жүріп кітап сатып алған кезде ғана ол білім қонады екен. А біздегі жаңағы нарықтық қоғам ғой осы. Жоқ, мәселе нарықта да емес, бұл өмірдің заңдылығы екен. Қазақта өзі де бұрыннан бар, қазақ ешқашанда еш нәрсені ақысыз болмайтын қазақты, бай қазақ деген болады, көрімдік болады. Тегін дүниені бағаламайды дейсіз. Ал қазіргі кезде осы ғалымдар айтады, ақысыз нәрсеге жазылған адамдар, курстар жазылған бірде біреу аяқтамайды екен, тастап кетеді екен оны. Орынбасар, сіздің осы тренинг, дәрістер өткізуді қай кезден бастадыңыз? Ақылы негізде өткізуді? Бұны мен бастағаныма бір жыл болды. Бір жыл. Осында сіздің бір осы кейініректегі мынау Нұртілеу Иманғалиұлымен болған сұхбатыңыз біраз енді қазіргі тілмен айтқанда хит болды деп айтсақ болады. Енді жаңағы әлеуметтік желілерде де WhatsApp-тан WhatsApp-қа тарады. Осыдан кейін басталды ма деп сұрағым келіп отыр. Жоқ, одан бұрын басталған. Бұнда менің өзім ұстазым бар, ағылшын тілін мұғалімі Қарлығаш Тұрсынбекқызы. Сол Қарлығаш өзінің білім орталығында мен дәріс алып жүргенде ол кісі айтты. Енді әйтеуір үлкен жолдар бір қадамнан басталады ғой. Сіз бастаңыз. Сосын ары қарай Аллаға аса дамып кетеді деп. Сонда бір аядай ғана 15-20 адамға арналған біз сол білім орталығында, Қарлығаш білім орталығында біз осы сенбі сайын үзбей өткізіп отырдық. Бір ай ма, екі ай ма, үш, бес айдың көлемінде. Кейіннен осы тамшыдан жиылып көл болады дейді ғой. Кейіннен үлкен осы неге айналды. Бірақ барлығы сол алғашқы сол Қарлығаш Тұрсынбекқызының білім орталығынан басталды. Омар мырза, енді мынау біздің таңғы хабардың көрермендеріне кішкентай аңдатпа болсын. 29 қыркүйек күні Астанада өтеді дедіңіз. Алматыда, иә? Басқа қалаларда қандай жоспарланған? Алла қаласа 14-ші қазанда Семей қаласында өткізбекшіміз тренингті. Одан Тараз қаласында өткізу жоспарымызда бар. Оны енді Инстаграм парақшасында бәрінде хабарламалар тұр. Сосын енді Ақтауда, Атырауда, Оралда, осы жақында ғана Оралда өткізіп келдік. Орал қаласында өте Орал қаласының әкімдері Ақжайық ауданының әкімі Әділ Тауфиқұлының арнайы шақыруымен сол ауданда болып қайттық. Одан кейін Бөрлі ауданында болып қайттық. Сонда Бөрлі ауданында Қанат деген бас имамның шақыруымен осындай ел қазіргі шын мәніндегі бұрын егер мен тек қана осы Астанада осы бір шектеулі ғана аудиторияға дәріс оқысам, қазір Құдайға шүкір осы халықтың сұранысы өсіп келе жатыр. Осы жазда біз Алматы облысы Іле ауданы, Ақши ауданы ауылында 5 күндік тренинг өткіздік. Сонда сол ауылдың әкімі менің сұрап қоймайды. Сіз 20 жыл бұрын қайда жүргенсіз деп қайта қоймайды деп. Сосын мен айттым, мен негіз бұл әңгімен 20 жыл бұрын айтқам.
Абайдың, Шәкәрімнің, әңгімелерін, машхұрдың әңгімелерін. Шығыста бір сөз бар екен. Шәкірт пісіп жетілген кезде ғана ұстазға душар болады дейді. Сонда қазір кезде негіз біздің халықтың санасы оянып келе жатыр. Халық тойдуманнан, даңғазадан шаршады. Халық қазір Шәкәрім айтқан үш сұрақты өзіне қоя бастады. Шынды білмек болсаң егер, ең әуел жанды біл. Ең керекті үш сұрақпен жан құлағын бұрақ қой. Келдім қайдан, қайтсем пайдам, өлгеннен соң не боламын? Жан деген мен ақыл айнам жоғалама сол үшін. Қазір қазақ халқы өзінің бұрынғы рухыңыз деп атыр да. Омар мырза, енді біздің Абай танушы Мекемтас Мырзахметов ол кісі айтады ғой, Абай биікшің, Абайға апарар үш жол бар деп. Біз Абайдың жаңа Абайға шығыспен келуге болады. Абайға батыстың жаңадай несін келуге болады. Және туған ортасы, өскен ортасына. Біз Абайды осы туған өскен ортасы арқылы бардық Абайға. Сіз Абайға қай жағынан бардыңыз? Мен Абайға Абайдың кітаптары арқылы келдім. Кітаптар арқылы келдім. Жалпы мынау Абайға ол жаңағы өскен ортасы, батыс, шығыс деп жатады ғой негізінен. Негізінен Абай ол бір тұтас әлем. Абай жалпы өзі ол осы қазақ халқының төл мәдениетінің негізінде жасаған. Сондан қазақ халқының төл мәдениеті ол исламмен байланысты, ислам контекстінде. Сондан Абайды түсіну үшін исламды жақсы білу керек. Исламның әліпбиін білу керек. Және әліпбиін ғана емес, исламның ең биік, ең бір сындарлы бір ілімі бар. Тасауф деген, сопылық ілім. Абай өзінің 13 жасында медреседе, Ахмет Реза медресесінде оқып жүргенде, 3-ші курсында, 3-ші жылында ең үздік шәкірт ретінде өзі 13 жасында осы өлең жазған өзінің ұстаздарына арнап Фузули, Шәмси, Сайхали, Хожа Хафиз, Науи, Сағди, Фердауси, Медетбір, Шағри, Фариат дейді. Мен басында осы Абайдың ең қиын күрделі 38-ші сөз, яғни кітап тасдиқты негізі шын аты өзінің есімі жеке еңбегі екен, кітап тасдиқ деп аталады. Ақиқатты сенді кітап, бірақ әуезі сол заманда қылышынан қан тамған атеист заманда оны жеке кітап қып шығаруға батпай, көп қара сөздің бір кіріп жүрген. Негізі кітап тасдиқ оны жеке шығаратында негізі уақыт келді. Соны оқыған кезде мен кіре алмай қатты қиналдым, кәдімгі басым ауырып. Содан кейіннен сол Абай өзі нұсқаған Фузули, Шәмси, Сайхали, Хожа Хафиз, Науи, Сағди осы шығыс ақындарын оқи бастадым. Абу Хамид Газалидің, Михаил Гүлемәддин еңбегін, Ибн Арабидің, Фусус аль-Хикам еңбектерін оқи бастадым. Кейіннен барып сол кезде ғана Абайға мен кіруге мүмкіндік алдым. Сол кезде ғана сол форматтарды оқи бастадым. Сонда ол Абайдың батыс, шығыс деп ол енді ол да бір шартты да, шартты нәрседі. Негізінен Абайға кіру үшін ислам дінін, исламды жақсы білу керек. Ал қазақтың мәдениетінің негізінде ислам дінінің канондары сіңгеніне 13 ғасыр болды. Жалпы соны мәдениет пен ислам мәдениеті мен қазақ мәдениеті олар тонның ішкі бауындай өте жақын. Жақсы. Бізге хабарласып жатқан көрермен бар екен. Қабылдап көрейік. Қайырлы таң. Алло, қайырлы таң. Үзіліп кетті ме? Иә, үзіліп кетті. Ұзақ кетіп қалды ғой деп көрерменіміз. Сізге деген бір сауал болды ма? Жаңа енді кітап туралы айтып жатырмыз. Сіздің жақында Харекет кітабыңыз басылып шыққан екен. Көп адамның енді жүрегі дауалай бермейді кітап жазуға. Бұл кітап жазуға деген ой жалпы не түрткі болды? Бұл жалпы бұл енді Харекетті шағын аудитория білет қандай кітап екен. Жалпы бірақ жалпы көрермендер үшін айтып өтсеңіз, бұл қандай кітап Харекет деген? Бұл не бар ішінде? Харекет дегеніміз бұл жерде мынау Абай атамыз айтады ғой. Мен осы толық адамның үш қасиеті бар дейді өзі. Әділет, ғылым және рахман дейді, мейір. Сол үш қасиет иелері дейді алғашқы пайғамбарлар, одан кейін дейді әулиелер, одан кейін дейді хакімдер, одан кейін кәміл мұсылмандар дейді. Осылардың ішінен дейді пайғамбарлар үйретті, әулиелер бұл қасиетке ғашық болды, әулиелерден содан кейін хакімдер бұл қасиетке ие дейді. Кәміл мұсылман осылардың ішінде мен хакімдерге дейді бүйрегім бұрады деп айтады. Неге өйткені хакімдер адам баласының осы дүниедегі пайдасы үшін өмір сүреді дейді. Сонда Абайдың негізінен харекет идеясы, Абай өзі айтады, мазлұмға жаның ашып ішің күйсін, харекет қылып пайдасы көпке тисін. Көптің ғамын әуелден Тәңір ойлаған, мен сүйгенді сүйді биең сүйсін дейді. Сонда қазіргі кезде қазақ халқы Құдайдан күтіп отыр. Құдайдан деп күтпейді, тіпті білмеймін кімнен күтетінін, өз сияқты адамдардан күтеді. Жалпы адам осы өмірдегі тіршілігін қалай ұйымдастырамыз, қалай байлыққа ие боламыз, қалай жақсы өмір сүреміз, әрбір адамның негізгі табиғи талпынысы ғой. Сол кезде Абай атамыз айтады, Алла тағаланың өзінің сондай бір сөзі бар дейді. Әл-харакатул баракат. Ей пендем, сен харекет етпейінше,
етпейінше, саған берекет болмайды деген. Сондан қазір кезде қазақ халқы сол Құдай береді, Құдайдан болады деп күтуде. Шынмен де абай айтады, егер сен қарекет етпейінше, Құдайдан ештеңе болмайды дейді. Осы жерде біз көрерменді қабылдап алсақ. Алло, қайырлы таң. Қайырлы таң, сіздің сауалыңыз бар ма? Алло, қайырлы таң, саламатсыз. Қайырлы таң, сіздің есіміңіз қай жақтан хабарласып тұрсыз? Байқоңыр қаласы. Есім Бақытгүл болады. Бүгінгі келіп отырған студияға Омар Залелова өте бақыттымын. Сұхбат жүрватыр өте тамаша, керемет. Мені тіл осы, тіл негізінде тіл осы қызықтырады, мені уайымдатады деп айтсам болады. Омар Жалелінің осы соңғы кезде осы 5-6 айының жоғында үнемі тыңдаймын. Телефон арқылы болсын, телевидение болсын, бірақ кітаптары жетпей жатыр Байқоңыр қаласында. Қарекет түгілі басқа тіптен бізде кітапхана да, басқа неде Қазақстан, Россия бұл екі ел ғой енді бізде. Байқоңыр білесіздер ғой, өз космос жаңағы ұшатын жаңалатын жер. Соны кітап жоқ та, бұл кітап жоқ. Қызылорда облысына келе ме екен бұл кісі? Егер келіп жатса барар едік. Кішкентай қала болғаннан кейін көбіне Тараз нелерде жүреді де, бізге жетпей қалып жатыр. Мен осы балаларым орыс мектепке барып жатыр, мысалы немерелерім орыс мектепке барып жатыр. Осы қазақ тілі мені өте қатты толғандырады. Жақсы, Бақытгүл ханым, көп көп рахмет. Енді сауал түсінікті ғой, иә? Түсінікті, иә. Егер шынмендегі ықыласты сіздің біраз оқырмандарыңыз, иә, егер сол Байқоңыр маған өзім хабарлассын. Мен телефонды 8-701-299-1440 хабарлассын, егер шын мәнде өкісілер өздері үйімдасып шақырып атса, неге бармасқа. Сол кезде кітапты да Алла қалса алып барға болады. Бір дәріс сұхбат өткізу мүмкіндігі бар ғой, шақырсын, иә. Мен жекемен шығып, иә, болады, неге болмасын. Бәрекелді. Қазақ айтпаймын ба, халық қалса хан түйесін сояды дейді. Оның қасында біз кімбіз? Иә. Сондай дәрістер, кездесулер көптен көп өткізіп жатасыздар. Сол кезде мына келушілердің ең жиі қойылатын сұрағы қандай сізге? Негізінен ең жиі ол қазіргі кезде осы ұрпақ мәселесі қызықтырады. Жалпы мына көп біз осы кезге дейін айтып жүрдік қой. Осы кезге дейін біз айтып жүрдік, жалпы мына баланы тәрбиелеу керек, тәрбиелеу керек деп. Шынымен де қарап отырсаңыздар, сол баланың сапалы болып дүниеге келу ол туысына байланысты екен. Біз оны бірақ айтады ғой, баланы тәрбиелеп әуре болмай ақ қой, ол бәрібір сені қайталайды дейді. Жоқ, жоқ, ол өзіңді түзесің. Жоқ, ол шынымен деге былай екен. Туысы деген бар ғой, мысалы Абай атамыз айтады, тегі ғой былайша айтқанда. Тегі деген кезде тегі де емес депті, мына дүниеге келеді ғой туысы, рождение дейді. Сол туысына байланысты. Оның ішінде тегі, баланың дүниеге келуі, ерлі-зайыптылар арасындағы ыстық махаббат, харам тамақ ішпеу. Ыстық махаббаттың да әсері бар ма? Міндетті түрде. Өйткені қазақ азымыз айтады ғой, көңілсіз төсектен көтсіз болады деп. Иә. Бұл жерде жаңағыдай, сонда өзі қазақтың қара өлеңінде айтып отыр. Біріншіден не жаман, өсек жаман ай, екіншіден сүймеген төсек жаман ай. Ер жігіттің бойында болмас өнер, жүргеніне не пайда, есен аман ай дейді. Яғни қазақта бұрын сұраныс болған, қатты сұраныс болған. Өйткені экономиканың ғана заңы емес, қоғамның заңы. Неге сұраныс болған? Сапалы балаға. Сапалы ұрпаққа. Ал кейіннен біз Ресей империясының отарына айналғаннан кейін, халық қырылып кетудің азалына қалғаннан кейін, халық осы сапалы ұрпаққа деген сұранысын жоғалтып алды. Одан кейін қырылып кетудің алдында сонда мәжбүр болып дізерлеп кеңгезде ғана халық әйтеуір аман болса болды, көз алдында қарап жүрсе деп айта бастады. Осы нәрсе қазіргі кездегі сапалы қазақты туғызуға сол сұраныстың жоқтығы кесірін тигізіп отыр қазір. Ал заман қазіргі кезде, біз қазір өзіміз тәуелсіздік алып ашық айдынға шыққаннан кейін бізден қазір бәсеке қабілетті болды күтіп отыр. Ол үшін бізге сапалы балалар керек. Омар мырза, сапалы қазақ дегенге қандай критерийлер жатқызасыз? Біріншіден, екіншіден, үшіншіден? Енді оның бір критерийі бір ақ өзі. Абай атамыз айтады, қашан бір бала дейді, ғылым білімді махаббатпен көксерлік болса, сонда ғана оның ата адам болады дейді. Ғылым білімді махаббатпен көксерлік болса дейді, сонда ғана оның ата адам болады дейді. Сонда ғана дейді, Алланы танымақтық, өзін танымақтық, дүниені танымақтық жүзеге асады дейді. Сонда адам болу дегеніміз өте күрделі нәрсе, бірақ соның барлық бастау бұлағы ғылым білімге деген махаббаттан басталады дейді. Ал Абай атамыз айтады, баланың ғылым білімге махаббатын ояну үшін дейді, үш себебі бар дейді. Оның біреуі хауас сәлем, екіншісі хам тән саулық дейді, бұлар туысынан болады дейді. Яғни толық сезім баланың дүниеге келген кезде 5 сыртқы сезімі ғана емес, ішкі жанының 12 каналы ашылып туы, яғни соны Абай толық сезім деп отыр.
егер адамның, жаңағы баланың ішкі каналдар жақ болып болса, яғни хаос сәлемі жоқ болса, ол сен оқыт, тоқыт, ешқандай одан пайда болмайды. Омар Мырза, енді біздің студияға келген қонақтармен біз шағын бір дәстүрлі ойынымыз бар өткізетін. Бүгін енді біздің бағдарламамыз таңертеңгілік бағдарлама болғаннан кейін біздің көрермендерімізге бір шыққан көңіл күй болсын. Сізбен де бір сол ойынның кішкене шет жағасын көрсек деп отырмын. Ол былай болсын. Қазір мен қазақша, орысша өлеңдердің шумақтарын араластырып оқиым. Сіз осының қай өлеңі екен, және автор кім екенін тапсаңыз болды. Бірінші өлеңді мен оқиын. Сен оқып қойшы, бірінші. Горел, горел, сен ойлап, не находя покоя, еш жанға сенен только көңіл бөлмей. Сен бір жақ, жалған бір жақ қатар қойып, сені искал, жалғаннан рук өсермей. Қандай өлең? Кімнің өлеңі? Айтым сәлем қалан басшар. Жоқ, таппадыңыз. Бұл Мағжан Жұмабаевтың сүйгеніме деген өлеңі. Ал енді мен біреуін оқып көрейін. Так, оқысам. Из твоих глаз бір ұшқын ұштыма не знаю. Әйтеуір бір ұштым, әйтеуір рацвела. Көктемнің бұлбұлы на груди қонады. Ұшаққа қыр гүлі толғандай болады. Шам шалдай апты. Бұл Тұманбай Молдағалиевтің бақыт құшағында деген өлең болған. Енді онда тағы бір соңғы өлең болсын, соңғы жұмбағымыз. Ноябрь, декабрь, мен сол бір екі ай. Абай ғой, абай. Енді бір мәселе, менің екінші кітабым шыққан, жақсы деген. Енді мынау жақсы деген сөзді, мынау қарекеттенді біз қоғамға кіргіздік қой. Абай айтады, өмір тонын кигізіп дейді, өткенді тірілтер дейді. Шын мәніндегі қарекетті біз ұмытып қалғанбыз. Қазіргі кезде Бейсен Құранбек бауырымыздың айтуға оңай қарекетті өзгерді. Егер осыған байланысты, осыған байланысты, осының идеясын ол кісі қолқалап сұрап, осы мен өзімнің рұқсатыммен ол кісі қарекет деген бағдарлама ашты. Иә, қарекет деген қор құрылды. Бұрын егер адамдар жаңағыдай бір проблемаға келгенде қайқайып тұрып, айтуға оңай деп тақайта қалушы еді. Енді қазір қарекет ету керек деген сөзге. Өйткені абай айтады, жаңағы сөз түзелді, тыңдаушы сен де түзел дейді. Яғни біздің өміріміздің түзелуі, сөздердің түзелуіне байланысты екен. Енді екінші бір кітап дүниеге келіп жатыр, ол жақсы деген. Бұл жақсы деген сөздің мағынасы, бұл біз оны сын есім ретінде қабылдап жүрдік. Шын мәнінде қазақтар бұрын жақсылар келді, игі жақсылар келді. Және бұның синонимі сорпаның бетіндегі майы, сүттің бетіндегі қаймағы, яғни элита деген мағынаны береді екен. Біз бұл сөзді ұмытып қалғанбыз. Өйткені шын мәніндегі халықты халық қылатын осы азғантай ғана, ат төбеліндей ғана өте жұқа қабат, бірақ бұлар ғасырлар бойы қалыптасады екен. Сондан бізді қазақты жаңа отарлау үшін осы біздің жақсыларымызды бірнеше мәрте сыпырып алды. Ұлттың қаймақтары. Ұлттың қаймақтары. Сондан қазіргі кезде біздің ел болу үшін бізге қазіргі кезде малым жаным садағасы, жаным арым садағасы дейтін, яғни арын өзін бәрінен жоғары қоятын, елдің қамын өзін қамынан жоғары қоятын жақсылар қажет. Сондан осы кітапты біз жақсы деп атадық. Осы жақсыға талдаулары бар бұл қазақ қоғамында. Осы жақсы деген сөзге қатысты мыңдаған мақал мәтелдер бар. Мыңдаған ақын жыраулар өзінің шығармаларын арнаған жалпы үлкен бір концепция. Сондан мен өзім ойлаймын, қазіргі кезде қазақта бізге сол жақсылар жетпей жатыр. Сол жақсылар қалыптасса, енді осы кітапты алып оқып, біздің қазақтың көкірегінде жақсы бала тусам, яғни элитный бала, жақсы байға шықсам, элитный байға шықсам, жақсы өмір сүрсем. Және ең бастысы бұл жақсы элитный өмір сүру, элитный байға шығу, элитный бала табу. Жоқ, шын, күлес. Мен сізге айтайын, ол жақсы ойлаудан басталады. Иә, Омар Мырза, мен сізге деген соңғы бір сұрақ болсын, және қысқа жауап берсеңіз. Қазір Омар Жәлелді не толғандырып жүр? Бір екі ауыз сөзбен. Мені толғандыратын бір ақ нәрсе қазір бұл менің халқымның қамы. Болды. Болды. Басқа ештеңе мен толғандырмаймын. Рахмет. Сұхбатыңызға көп-көп рахмет. Алда қойған іс-шараларыңызға сәттілік тілейміз. Иә. Студиямызға келіп, қонақ болып, ойларыңызбен бөліскеніңізге біз мың алғыс айтып, бүгінгі күніңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Ал қазір кезек бала бұлдыр айдарында. Анамды тыңдайт, әкемді тыңдайт, мерімді қонағырай. Ақылды мама атаналарын тыңдайтын, достарымен ойнайдым, сыйлайдым. Атасын апасын тыңдайт, әжесін тыңдайт.
ешқашан соламайтын. Мамаға, папаға көмектеседі. Маманы, папаны ойлайды. Күнін сен сөнбесе, сөнбесе сөне көрмесе, күлкінің төрсе сәулесе, жәлмәді жүрегінің бәрі көрмесе, күнің ау. Сүнке тұрдесін, Ұмытты үздедім. Я кино көред, өлен тұндайды, ватсап көреді. Кішкене отырады? 40 грамм бөр. Я әке өсілай тұрып. Папа көп емес, маман көп WhatsApp-та, Instagram-да бірдеңе істейді. Көп отырады телефонда. Бай. Бай. Жоқ, қара болатысың, әдемі емес. Сіз құрттап кетеді. Әлі күнінен өй құрттап кетеді. Біз еке ойнаймыз, далаға шығамыз. Мен мамама көлекесем, парк ауырамыз, табыры жойнаймыз. Кеде қыдырамыз, кеде қыдырмаймыз. Демалыс күнінде шахматқа мен барам. Біз... Жуан көмектесем. Біз эфирдеміз, одан ары қарай жалғастырамыз. Раушан, Астананың сол жағалауында 4 автожолда бір бағытты қозғалыс енгізілетінін естідің бе? Иә, естідім. Көлік кешенін дамыту бағдарламасына сәйкес қоғамдық көлік үшін бас лайн жолақтарын сыза отырып, қаладағы 6 көшеде Қонаев, Достық, Түркістан, Ахмешет және Кенесары мен Абай көшелерін ұзарту арқылы бір бағытты қозғалыс енгізіледі дейді. Бұл бір тамаша бастама болғалы тұр. Жағымды жаңалықтармен таныстырған әріптестерімізге көп-көп рахмет. Тағы да ассалому алейкум ағайын. Біз өздеріңізбен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Армысыздар, таң жарық болсын. Бүгінгі дүниежүзілік тілдер күні, бүгінгі күн полиглот достарыңызға, жақындарыңызға, оларға бүгін мереке уақыт тауып құттықтап қойсаңыздар болады, құттықтауларыңызды айтсаңыздар. Ал сіз қанша тіл білесіз? Сіздің ойыңызша, қай елдің тілін ең тез меңгеруге болады? Бүгінгі күннің сауалын міне осылай деп қойып отырмыз. Пікір білдіріп, студиямызға хабарласыңыз келсе, тікелей эфирдің телефоны 7010, Астана коды 7172. Ал қазір 42-ке арналған ауа райы бүгінгі мәліметімен танысып алайық, бірге тамашалайық. 26-шы 42-ке арналған ауа райы болжамы. Ақтауда күн райы плюс 27 градус, жылы болса кешке плюс 21 градус. Ақтөбеде аздап күн бұлттанады. Күндіз плюс 21, түнде 12 градус жылы. Атырауда күн құбылмалы, термометр плюс 23, кешке 15 градус жылыны көрсетеді. Жезқазғанда ауа райы күндіз плюс 22, түнде плюс 8 градус жылы болады. Көкшетауда ауа температурасы күндіз плюс 21, кешке плюс 15 градус. Қарағандыда сынап бағанасы күндіз плюс 22, түнде плюс 9 градусты көрсетеді. Қостанайда күн бұлттанып, бірақ жауын жаумайды. Күндіз плюс 23, кешке плюс 12 градус жылы. Қызылордада термометр күндіз плюс 25 градусқа көтерілсе, түнде плюс 13 градуспен шектеледі. Оралда күн бұлтты. Күндіз плюс 18 градус жылы болса, кешке плюс 12 градус сақталады. Өскеменде күндіз плюс 15, түнде 5 градус 0-ден жоғары. Павлодарда термометр күндіз плюс 19, түнде плюс 8 градус жылыны көрсетеді. Петропавлда таңертең жаңбыр жауы ықтимал. Күндіз плюс 20, кешке плюс 16 градус.
Семейде ауа температурасы күндіз плюс 17, кешке плюс 8 градус шылы. Талдықорғанда күндіз плюс 22 градус шылы, кешке 6 градус 0-ден жоғары. Таразда күндіз ауа температурасы плюс 25, түнде плюс 11 градус шылы болады. Түркістан облысында күндіз плюс 29, кешке плюс 16 градус шылы. Шымкентте күн бұлтты, термометр плюс 27, түнде плюс 13 градусты көрсетуде. Алматыда сынап бағанасы күндіз плюс 21, түнде плюс 14 градусты көрсетеді. Астанада синоптиктердің болжамы бойынша күндіз плюс 20, түнде 11 градус жылы болады. Қазгидромет мамандарынан келіп түскен соңғы мәлімет бойынша қысқаша хабарландыру. 26-42 түнде және 27-42 күндері Шығыс Қазақстан облысының кей жерлерінде 1-3 градусқа дейін үсік болады. Сондықтан да Шығыс Қазақстан тұрғындарына жылы жүріңіздер дейміз. Ал біз жалғастырамыз. Раушан. Ау. Не ол сенде бәрі дұрыс па? Түнде қатты ұйықтап кеткенмін бе, әйтеуір көзім ісіп кетіпті. Енді міне соны кетіру үшін аздаған лайфхак істеп отырған түрім ғой. Сонда ас қасығым расымен де көздің ісігін кетіре ма не? Енді бұл жай ғана қасық емес, сонымен қатар салқындатылған ас қасық. Ол көздің іскенін мұзға қарағанда тез басады. Я бүгін менің жұлдыз жорамалым маған бір түрлі адамдармен жұмыс істеуіңе тура келеді деген дайын бол деп еді. Осы екен ғой. Кезек жұлдызнамада. Сәрсенбіге арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, қиындық деп морт кететін жандардан емессіз. Күш қайрат жетеді. Талап пен талпыныс та соған сай. Ендеше уайымға жол жоқ, тек алға. Торпақ, сәрсенбі сәтті күнге толы болмақ. Әсіресе алыс сапарға байланысты дайындықтар сіз ойлағаннан ерте аяқталуы ықтимал. Сондай-ақ жүрек түкпіріндегі жанды ұмытуға талпыныс жасау дұрысақ. Егіздер, балаларыңызға алаңдаушылық танытудың қажеті жоқ. Ер жетті, есейгенде балаша өбектеуді ұнатпау заңдылық. Ең дұрысы еркіндік беру. Көп емес, өз ретімен. Сонда бәрі реттеледі. Шаян, шартарапқа қарап қамыға беру жөн емес. Өзгелер байлық пен жетістіктің ортасында деп өгейсіну де абырой әпермес. Кең болыңыз, сонда кем болмайсыз. Арыстан, бағым ба, сорым ба деп алаңдап жүргелі ай өтті. Тәуекел түбі жел қайық, өтесің де кетесің. Бұл қанатты сөздер көңілге жұбаныш болсын. Бекеш, ол сіз ойлағаннан да жақсы деп үміттену аңғалдық, шалыс басу әпсетте. Мүмкін ойланарсыз, уақыт бар, асықпаңыз. Таразы, спортқа өстік әдемі нәтижеге әкелді. Дене бітім сұлу, әрі шыныққаны жалқаулықты еңсерудің арқасы. Ерік жігеріңіз талмасын. Саршаян, денсаулықтан асқан байлық та, бақыт та жоқ. Қолда барда алтынның қадірі жоғын ұмытпаңыз, ал қызмет қайта табылар дүние, ескеріңіз. Мерген, дос та, дұшпан да өмір жолыңызда кездеседі, ал бауырларды қайта табу мүмкін емес, сондықтан жақындардың көңіліне кірбің ұялатпаңыз. Тауешкі, махаббат 8 әріп, 1 әрман. Көктемнің романтикалық кештері күзде де жалғасын табады. Ең бастысы оған деген сеніміңізді азайтпаңыз, үміт ақталады. Су құйғыш, бәсекелестік кәсіпті өрге домалатады. Сондықтан жеке істің жоспардағыдай болмай, кедергіге тап болуы да қалыпты. Бастысы қозғалыс бар жерде өсу бар, алаңдамаңыз. Балықтар, кек сақтау сізге тән емес, кешірім келелі істің кілті, әрі абыройды еселейді. Жұмсақтық танытқаныңыз үшін еш өкінбеңіз. Сонымен енді қосылған көрерменге қайырлы күн дейміз. Сағат тілі қазір 8:16-ны көрсетіп тұр. Жұмыстан кешігіп қалмас үшін дәл қазір оянып, жұмысқа қамданыңыз. Ал сіз жиналып үйден шығамын дегенше біз сіздермен біргеміз. Бүгінгі күн сауалын еске сала кетейік. Құрметті, сіздің ойыңызша ең тез меңгерілетін тіл қай елдікі? Сіз қанша тіл білесіз? Осы сұрақтарға жауабыңыз дайын болса, тікелей эфирдің нөмірін тезірек теріп хабарласыңыздар. Тікелей эфиріміздің номері 70-10-10 және инстаграмдағы әлеуметтік желісіндегі парақшамыз тек сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Олжас, сенің көзіңді дәрігерге көрсету керек қой? Иә, сол дәрігерге баратын уақыт жоқ қой. Онан қалса тіркелу керек, күту керек, жұмыс көп қой ол дәрігер. Қайдағы? Қазір оның барлығын жеңілдетіп тастады емес пе? EGOV.KZ бот туралы естіп пе едік? Бірақ
естісен қазір осы қосымша көмегімен анықтама әлеуметтік мәртебемен тексеру мен базалық зейнетақы төлемінің көлемі туралы ақпарат алу, емханаға тіркелу, дәрігерге жазылу және дәрігерді үйге шақырту, сондай-ақ халыққа қызмет көрсету орталығында кезекті броньдау қызметтерін тез орындауға болады. Сен асықпай, дұрыстап, түсінікті тілде түсіндірші маған мұнда? Телеграм бот арқылы мемлекеттік қызмет терді алу үшін мобильді азаматтар базасына тіркелу қажет алдымен. Яғни e-gov.kz порталындағы жеке кабинетте телефон номеріңізді жүсенге бекітіп, өз гаджетіңіздегі Telegram мессенджерінде ботты іске қосу керек. Болды, бар болған сол. Не түсіндің мен мағамын? Көрермен, бастысы сіз түсіндіңіз бе? Ендеше бұл қызмет түрін тиімді пайдаланып, уақытыңызды үнемдеңіз. Уақыт дегендей, біздің студиямызға келіп, жайғасқан қонағымызды таңғы уақыты қалай өтеді екен. Таныс болыңыздар, алты баланың анасы, бірнеше психологиялық кітаптардың авторы, теле жүргізуші, психолог Құралай ханым. Бүгін біздің студиямызда. Қош келдіңіз. Сәлем, қайырлы таң. Бүгінгі таңыңыз қалай атты, неден басталды, ұйқыңыз қанды ма? Бүгінгі таңым сіздермен ерекше атып тұрғандай, өте қуаныштымын. Бізде өте қуаныштымыз. Алты баланың анасы деп таныстырған кезде мен сол кісіні іздедім де, қартай, осы қай жақта тұр екен. Сіз ба сол? Дәл өзі. Шында да керемет екен. Енді бұл психолог деген мамандық қазіргі қоғамда бізде аса қажетті бір мамандардың сондай несі болып тұр. Қазір көп психологиялық тренингтерді көп, психологиялық кеңестерді іздейтін адамдарды көп. Жалпы қазір осы психологтардың бүгінгі күндегі орны жөнінде айтып бере аласыз ба сіз? Бір-екі ауыз сөзбен. Біздің қазіргі заманымыздың өзі талабы ғой, сұраныс бар жерде ұсыныс бар дейді. Бізге дейінгі апа әжелеріміз соғыс кезінде де, ашаршылық кезінде де біздің алдымыздағы тарихты көзге жүгіртсек, ол кісілер көбінесе физикалық денемен сыналды. Үйдегі 5-6 бала шағаға тамақ алып беру үшін күнделікті таңертең кетіп қырманға жаңағы жер жыртып дегендей бір шайды қою үшін де тезек теріп, кәдімгі физикалық еңбек істеу керек. Олардың дене бітімінің өзі де жауырындар қақпақтай қолдары күректей. Ал қазір біз жіп-жіңішке болып, бізде қазір мұй шаршау. Біз мұймен сыналып жүрген ұрпақпыз. Сондықтан мұйдағы ауруды, жанның ауруын емдейтін бұл ең бірінші психология. Сіз мамандығыңыз психолог ба? Жоқ, мен негізі оқымаған психологпын. Олай дейді, оқыған қасиет бұл. Негізі мен инженер-программистпін, ұлттық техникалық университетті бітірген. Психолог менің ойымша әрбір қазақтың әжесі өз өмірін дұрыс жолға қойған адам психолог деп ойлаймын. Ол шәкәрім де психолог, абай да психолог. Бір психолог жатыр ғой. Әжелеріміз де кезінде. Қашан оятып алдыңыз дегенім ғой. Енді ол бір сәтте бүйтіп оянып кеткен жоқ. Ол жылдар бойы, осы 10-18 жылдай болды. Осы зерттеп, өзімді-өзім танып, айналаммен бір гармонияға келіп деген сияқты. Ұстазыңыз бар ма? Менде бір белгілі фанатикалық сондай ұстаз жоқ. Идеал деп осы адам негізі біз бәріміз пендеміз ғой. Өзім жас қазақ келіндеріне де қыздарына да айтам. Бір адамға фанат болуға қажеті жоқ деп. Себебі біз керемет періште болсақ аспанда жүрер едік қой. Әр адамның өзінің бір тырнап қалсаң ар жағында қатесі күнәсі шығады. Сондықтан әр адамнан жақсылығын алып, жамандығын өзіне қалдырып, сондай әр елден де қазір солай аламын. Олжас, Инстаграм желісінде Құралай ханымның оқырмандары өте көп, соның көпшілігі енді әйелдер қауымы ғой деймін. Мен де үнемі бақылап отырамын Құралай ханымды. Көптеген семинарлар, тренингтер өткізіп жүресіз. Көпшілікті жалпы мынау армандар орындалады дегенге сендіресіз. Жалпы күн сәтті өту үшін қандай да бір аффирмациялар жасау керек пе? Неден бастау керек? Негізі менің айтып жүргенімді көп адамдарды айтады. Енді бір сөзді ханды айтады, қарады айтады дейді ғой. Бірақ ханның айтқаны адамға жағатын, адамға сендіретін болғандықтан себебі ол хан. Сол секілді мен осы алты баламен... Ханның сөзін қарады айтады, бірақ аузын дуаш жоқ деген. Сол жаңа әшейінде өлеңтіп тұрған ет, ауыз жаппас
той деген дөлең таппас деп сол аузыма түспей отырады. Мен 20 жыл, 40 жыл ауылда отырдым. Жаңа 20 жыл өз үйімде, 20 жыл келін болып, осы соңғы жыл ғана Астанаға көшіп келдім. Ауылда тұрдыңыз ба? Иә, ауылда. Қошманбет деген ауылда тұрдым. Аты да керемет, осы Алматы облысында. Сондықтан енді ауылдың қарапайым әйелі, әнші емес, жұлдыз емес, алты баланың анасы осындай дәрежеге жеткеннен кейін менің айтқаным жаңағыдай аузының дуалы бар деген сияқты, содан кейін сенетін секілді. Құралай ханым, қазір енді психолог іздейтіндер көбіне бір сәтсіздікке ұшырағандар, бір басында бір түрлі оқиғалар өтіп жатқан адамдар маған психологқа бару керек. Маған срочно бір психолог табу керек деген әңгімені естіп қалып жатамыз, иә? Немесе біреу-біреуге айтып жатады, саған психологқа бару керек деп жатады. Сіздің алдыңызға келетін адамдардың көбі қандай мәселемен келеді? Ең жиі қойылатын сұрақтар. Ең көбі. Енді әйелдердің тақырыбы қазір ең бірінші жаңағы күйеулері көзіне шөп салған әйелдер. Бірінші мәселе осы ма? Бірінші мәселе. Енді бірінші ондықта тұрады дейді, немесе үштік. Одан кейін ойын құмарлық, наркомания, күйеулері, балалары, немесе туыстары. Одан кейін біздің қазақтың қазір басындағы несие, қарыз. Сол мәселе қатты әйелдерді алаңдатады. Сіз оларға не деп айтасыз сонда олар келген кезде? Олар кәдімгі емделіп кете ма? Жоқ, мен ешкімге кеңес, ақыл кеңес айтпаймын. Қойдырасыз ба жаңағыларында? Қой деп айтпаймын. Наркоманияны да, құмарлықты да. Олжас, өте қуаныштым сізбен танысқаныңызға, күліп отырғаныңызға да өте ризамын. Бірақ әр адам өзін өзі зерттеп бастаған кезде, өзін өзі танып бастаған кезде, өзінің сұрақтарына жауап алады, өзіне бір ішкі қазақта айтады ғой, діні мықты дейді ғой, бір мысы басып тұратын адамдар болады ғой. Сондай бір мықтылықтың дәнін егемін да, тұқымын. Көрдің бе? Сондай бұл адамның өзінде өз өміріне күші жететіндей. Сіз мысалы мықтысыз, сізге күлкілі бұл. Бірақ қарапайым қазақтар көп қой. Үйге мықты болып барайын. Керісінше, сіз біраз адамға егетін адамсыз. Әйел адамдардың көбіне психологқа жиі бару бармауы мына сіздерге, жігіттерге байланысты екен ғой, соған қарағанда, иә. Соған мәжбүрлейтін жігіттер болып тұр. Иә, солай болып тұр. Көбіне Құралай ханымға келетін ханымдардың бәрі себепкер болып тұрсыз. Иә, күйеулерінің мәселелері, иә, жаңағыдай басқа басқа бәрібір әйтеуір күйеудің қатысы бар, иә. Бұл енді өмір сабақтары ғой, шынында да енді алдына іздеп келіп, содан психологиялық бір адамға бір сондай бір сабақ, жаңағыдай күш жігер қайрат беріп жібереді де, оның жаңағыдай түңіліп кетуіне, я болмаса бір сынып кетуіне жол бермей, психологтар құтқарып қалатын мамандық сондай, иә. Иә. Деп ойланып кетсең. Жаңа мен сіздің сұрағыңызға жауап бермей қалыппын. Жаңа таңғы аффирмация қазір көріп отырған бізді көрермендерге айтқым келіп отыр. Ең бірінші мен есіме түсетін осы таңертең тұрған кезде, айнаға қараған кезде есіме түсетін аффирмация: сүйкімді келіншек, сүйікті әйелмін. Әйелдердің ең бірінші айтуымыз керек қой, айнаға қарап, иә. Қандай дәрежеде тұрсаң да, қалай шаршап тұрсаң да, қандай көңіл күйің тұрса да, әрдайым өзіңе сондай сөздер арқылы, себебі адамның бұл енді өзіңді өзің сендіру ғой ең бірінші. Адамның миы сенген кезде бүкіл әлем саған сенеді екен. Содан кейін менде мынандай бір техника бар, енді қыздарға айтып өтейін, иә. Мына бес саусақ, мен бармын, мен баймын, мен бақыттымын, менде бәрі бар. Себебі мына саусақтарда бізде отпечатки пальцев дейді ғой енді. Сол әркімде әртүрлі ғой. Бүкіл жер планетасында 7 миллиард адам болса, ол ешкімде қайталанбайды. Сондықтан біздің мына өте көп нерв талшықтар шоғырланған біздің бармақтарымызда. Жолда келе жатқан кезде, жұмысқа келе жатқан кезде, тіпті сіздер ана жерде жарнаманы күтіп отырған кезде, мен бармын, мен баймын, менде бәрі бар, мен бақыттымын. Біз қандай жанның қасында отырмыз. Қалай ханым, бізге келген, сыныңызға келген меймандарымыз семинар, тренингтер ақылы негізде өткізетін айтты. Сіздікі де қалай? Солай ма, ақылы ма, қабылдаған? Мысалы, алдыңызға келген әрқалай жанның мәселесі әрқандай мәселе. Сол мәселесіне қарай ма бағасы, әлде тегін ба деген нәрсе ғой. Енді біз көрермендерге қызық сұрақ болуы мүмкін. Негізі семинарлар, тренингтер тегін емес, ол ақылы. Себебі адам өзіне бір нәрсеге жету үшін белгілі бір деңгейден өту керек. Ақша деген адамдағы ең қатты жақсы көретін, өзінен шығарғысы келмейтін сондай бір керемет энергия екен. Адамның ақшасы шыққан кезде адам жыбырлай бастайды. Ол қазір мен тегін өте көп жүргіземін. Қазір аналар орталығы бар, түрлі қайырымдылықпен жасайтын мешіттер бар, түрлі жерлерге барам. Бірақ басында бір 80 адам отырса,
сол жерде отыратын әйелдер, аналар артынан біреусі ұйқысы келеді, біреусі баласы жылайды, біреу аяқ жағында сол жаңағы организациядағы бір медсестра, психолог, бір 4-5 адам қалады да қалғандарын бәрі кетеді. Себебі ол тіпті мен тегін үйіне барып, қасында шайын ішіп отырып әңгімемді айтсам да, ол керек қымаса адам оны қабылдамайды. Адам өзіне қажет болып, соны сатып алған кезде ғана. Мұқтаж адамдарға ғой бұл мәселе. Сатып алған кезде ғана адамның бір деңгейі ары қарай өседі. Әлгі үйде бір апамыз бүкіл дәрілерін бәрін ішіп сап дейді ғой, бәрі ақшаға келген ғой. Сол сияқты. Өзіңіздің мынау семинарларыңызда, сосын мынау Инстаграм парақшаңызда көбінесе сіздің оқырмандарыңыз ақшаны көбейтудің жолдарын сізден сұрап жатады. Жалпы сол ақшаны көбейтудің жолдарына келсек, ондай да кеңес айтасыз ба? Иә, ондай да кеңес айтады Қалай ханым. Себебі мен осы 18-20 жылдың арасында көптеген біздің Алматыға, Астанаға кімдер келмеді. Орыстарда, немістерде, Америкадан да келеді, түрлі коучтар, тренерлер. Енді өзім де бармаған жерім жоқ. Кішкентай ауылда отырсам да, осы өсу, абай айтқан ғой, ақшаңды бер де оқы деп бір жаңағыдай ол жас маған айтып жібереді ғой деген бір керемет сөзді. Ер адамдардың логикасы өте мықты да, біз енді 6 бала туғаннан кейін кішкене бай ұмытылып қалатын нәрселер бар. Сізге психологқа бару керек онда. Психологқа керек десеңізші. Рахмет Олжас, өте керемет. Сол жаңағы сіздің сұрағыңызға да солай айтып жатқаным, әр адамға өзі бір қажетті нәрсені келер уақытында келіп қалатын секілді. Біздің таңғы көрермендерімізге айтып жіберсеңіз бір екі ауыз кеңесіңізді, ақшаны қалай көбейтеміз? Мен ең бірінші айтқым келетін, қазір енді өте бұл негізі тұңғыш рет Қазақстанда мен айтып бастадым, содан кейін желілерде өте көп тарап кетті. Армандар картасын жасаңыздар деп айтқым келеді. Себебі мен ең бірінші Қошмамбет ауылында өзім отырып, бір шетесіп тұрмын. Жол картасын естіген болсам. Армандар картасын оқығанда, ол армандар картасы. Мысалы, сіздің өзіңіздің қазір арманыңыз бар, иә? Мысалы, 5 бөлмелі пәтер Астананың бір керемет жерінен армандап жүрсіз. Соны өзіңіздің жұмыс үстеліңізге немесе таңертең тұрған кезде ояна салғанда ең бірінші сіздің көзіңіз төсегіңіздің жанындағы керегеге ма іліп қойсаңыз, өзіңіз сол үйдің пәтерінде. Адамның мына көзі бір қоғамдық орталарда тазалық сақтаңыздар деген жазу тұрады, иә? Сіз өтіп келе жатасыз да оны әріптеп оқымайсыз ғой. Тазалық сақтаңыздар деп. Сіз келесіз де мына көзде біздің өте керемет мына фотоаппараттарда айтып жатады ғой, бірден кем мегапиксель деп. Ең жоғарғы қаз кану неше түрлі аппараттар шығып жатыр ғой. Сол секілді мына адамның Алла Тағала солай жаратқан көзінде өте мегапиксельдің шексіз керемет түрі тұр фотоаппараттың. Сіз соны шах еткізіп түсірген кезде жаңағы сөзді тазалық сақтаңыздар деген кезде сіз мына жерге ештеңе тастамауға тырысасыз. Сол секілді сіздің таңертең көзіңіз көрген кезде бір әсер адамға кіреді екен. Негізі біздің сөздеріміз емес, біздің сезіміміз жоғарыға тез жетеді екен. Мысалы, тойда қалыңдықтың қасында қыз жолдас тұрады ғой. Қыз жолдас болған қыз бізде Қазақта да бар. Тез күйеуге шығып кетеді деген сондай бір ырым ба, сондай бір түсінік бар, иә? Сонда жаңа қыз сезінеді ғой. Тойда тұрады, 300 адам тұр, ол тұрып тілектерді естиді, қасында құрбысымен бірге жүреді. Сол кезде бір өзінде бір арман болса, менде де осылай болса екен деп. Адамда бір керемет сезім болу керек, мына діріл дейді ғой терінің өзі. Сол кездегі армандар, демек өз тойында тұрғандай бір сезімде болу керек қой. Сол үшін мына бір жоғарыдан секіргенде, парашюттан секірген кезде адамның өзі бір альфа состояние дейді ғой, бір керемет сондай жағдайға жеткен кезде адам арманын айтып үлгерсе, сол кезде орындалып кетеді екен. Дір дегізуге бір себепші адам керек қой. Сол үшін жастардың армандары тез орындалады ғой. Құралай ханымның семинарына қатысудың бір реті келмей жүреді. Енді студиямызға өзіңіз таң хабарының студиясына келіп отырсыз. Қуанып отырмын сондай. Олжас, сұрақтарың болса сұрап қал. Мен енді өзіме қажеттерді бәрін сұрап алдым. Енді қалғанын бәрі тегін сұрағанымыз ұят болады екеміз семинарға. Сұхбатқа көп-көп рахмет, Құралай ханым. Студияға келіп, біраз нәрседен біз хабардар болып қалды деп ойлаймыз. Біздің көрермендерге де сондай жақсы ақпарат болды деп ойлаймыз. Әрбір бастамаңызға сәттілік тілейміз. Психологқа барыңыз. Міндетті түрде. Иә, кезек бейнебаянда біз жалғастырамыз. Шынайы тілегімді
Олжас, сен мына жаңалықты көрдің бе? Иә. Әйтеуір бала аман, астаналық тұрғынның ерлігі кешелі бер желіні шулатып жатыр. Осындай оқиғалардан кейін өмірде жақсы адамдар барына көзің жетеді. Сондай-ақ, құрметті ата-аналар, балаларыңызды үйге жалғыз қалдырып кететін болсаңыз, терезелеріңізді мықтап жауып кетулеріңізді сұраймыз. Бала санасына мұндай әрекеттердің арты жақсылыққа апармайтынын да ескертіп қоюды ұмытпағайсыздар. Негізі жақсылық жасау жүрек ауруларының алдын алады. Адамның ниеті таза болған сайын жүрек импульсі де белсенді жұмыс жасайтынын айтады мамандар. Ал нумеролог мамандар сәрсенбіге қатысты қандай болжам айтар екен? Айдардан көрейік. Қайырлы таң, бүгін қыркүйектің 26-сы, сәрсенбі, күн саны 1. Бүгін кез келген жаңа бастама, жаңа іс, жаңа таныстық сәтті болмақ. Интуиция көмегіне жүгініп, болашаққа жақсы жоспар артатын күн. Бүгін дүниеге әскери адамдар мен жақсы мемлекет қызметкерлері дүниеге келмек. Бойларына тән қасиет, ұйымдастырушы қабілеті мен көшбасшылық. Денсаулықты нығайту мақсатында таза ауада көбірек жүргеніңіз абзал. Бүгінгі күннің аффирмациясы: мен мақсатымды айқын көремін, кез келген қиындыққа төтеп беремін, тек жақсыға талпынамын. Ал біз жалғастырамыз.
Я сіздер таңғы хабар бағдарламасын көріп отырсыздар. Біздің студия тікелей эфир нөмірі 7010. Хабарласыңыздар, сіздерден қоңырау күтеміз. Жалпы адамның қай уақытта белсенді болғанына қарап, ол туралы сипаттама беруге болады дейді мамандар. Мысалы, сен сияқты таңертең ерте тұрып белсенді болатын адамдар бір бетке әрі шығармашыл жақын келеді дейді шығармашылыққа, иә? Және бұл топтағы адамдарды ренжітіп алмау керек дейді. Рас па осы? Иә, рас, әрине. Ал түс ауа жұмысқа кірісіп, қолы жүретіндер ше? О, олар өте қырсық адамдар. Бірақ олар өте жауапты болып келеді дейді. Түн уақытында жұмыс істейтіндер туралы не айтасыз? Енді түнде жұмыс істейтіндер, олар нағыз шығармашылық адамдар, көңілшек, эмоцияға тез берілгенмен есебі мықты болып келеді екен бұл топтағылардың. Және түнде жұмыс істейтін адамдар нағыз адал дос бола алады екен. Міне осындай әртүрлі мінездерді тоғыстырған шара Астана Арт Шоу көрмесі. Бұл шараға қатысып қайтқан тілші материалын бірге тамашаласақ. 15-ші қыркүйекте Астанада алғаш қазақстандық Астана Арт Шоу 2018 халықаралық көрмесі өз жұмысын бастады. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізіліп жатқан Астана Арт Шоу заманауи бейнелеу өнерін бағалаушылар үшін шабыт орталығына айналып отыр. Көрме суретшілердің ішкі көңіл күйі мен хал ахуалын кең ауқымды мәселелер бойынша көзқарастарын көрермендер назарына ұсынып отыр. Период выставки у нас ашылу салтанатында өте көп адам болды. Көрме жайлы пікірлер әртүрлі. Біз оларды әлеуметтік желілерде көріп отырмыз. Бүгінде адамдар қызығушылық танытып, әлі де келіп жатыр. Сондықтан көрме сәтті өтуде деп ойлаймын. Себебі күн сайын адамдар саны артып барады. Көрменің қатысушылары қазіргі халықаралық жобаларға қатысатын жас қазақстандық және шетелдік суретшілер. 20-дан астам суретші халықаралық ірі көрмелерге қатысқан және шоуға арнайы дайындалған еңбектерін ұсынды. Бұл Астана Арт Шоуының өзіндік ерекшелігі бар. Мұндағы ерекшелік тек қана жас суретшілер, Қазақстаннан шыққан, болмаса шетелде тұратын өзіміздің қазақ азаматтары, қазақстандықтар. Мұнда менің қойған бір жұмысым ол кинетикалық инсталляция, яғни ол қозғалып отырып, картина жиналады, және қайтадан бұзылады. Яғни академиялық күйден абстракциялық күйге, абстракциялық күйден академиялық күйге ауысып отыратын. Көрме ауқымды нысандарды қамтиды. Бейне таспалар, коллаждар, инсталляциялар. Экспозицияда көрмеге келушілерге алғаш рет көруге мүмкіндік беретін шығармалар да әртүрлі көрмелерге қатысқан суретшілердің жеке жинақтарынан іріктелген жұмыстары да ұсынылды. Көрмеге келген адам саны өте көп болды. Егер сіздер қатыссаңыздар, көрсеңіздер, адам лық көп болды. Оның ішінде көп жастар. Демек, бұл көрменің мақсаты маңызды және өзінің функциясын орындады деп ойлаймын. Жоба аясында танымал суретшілердің дәрістері, шебер сыныптары мен түрлі пікірталастар өтеді. Көрме 28-ші қазанға дейін жалғасады. Енді осыған көрменге тағы да қайырлы таң дейміз. Қазір сағат 8:40. Немен айналып жатсыздар? Біріміз жұмысқа аттанып барамыз, біріміз автобус аялдамасында отырған шығармыз, солай ма? Енді біргіміз Инстаграм мен Фейсбук желілеріне бас алмай қарап отырмыз десем, қателескен жоқпын ба? Раушан, жалпы сен білесің бе? Адам күніне әлеуметтік желіге 80 рет кіріп шығады екен. Айтпақшы, жел дегеннен шығады. Инстаграм әлеуметтік желісін ойлап тапқан Кевин Систер мен Майк Кригер таяуда компаниядан кететінін мәлімдеді. Естіген шығарсың ол жас. Енді жігіттер тағы бір креативті дүние ойлап тапып қалып жатқан шығар. Айтпесе, аяқ асты адам мұндай шешімге қалай келеді? Енді уақыт көрсетеді, жігіттерден жаңалық күтеміз. Ал біздің бүгінгі қонағымызда жаңалық ашып, елге танылған жас ғалым. Иә, таныс болыңыздар. Сүлік сілекейінің обырға қарсы қасиеттерін атап айтқанда, сүт безіндегі ісік жасушаларына әсер ететін зерттеумен айналысқан жас ғалым Айгерім Құрманбайқызы бүгін бізде қонақта. Қош келдің, Айгерім. Сәлеметсіздер. Бүгін тек біздің бағдарламамыз үшін ерте тұрдың ба, әлде үнемі ерте тұрасың ба? Жалпы үнемі ерте тұрамын. Себебі сабаққа барамын, таңертеңде. Мынау сүлік туралы айтып жатырмыз ғой. Қатерлі ісікті 2 аптада 35%-ға азайтатын жұмыс ойлап тауыпсың, жоба, иә? Осымен айналысып жүргеніңе қанша уақыт болды? Шамамен 2 жыл болды. Бірақ медицинаға қызығушылық таныта бастадым ол 7-ші сыныптан бастап. Себебі мен анам гердолог, гинеколог. Демек, анаңнан келген қызығушылық бұл? Иә, анам әрдайым үйге келгенде өзінің жақсы жаңалықтарымен бөлісіп отыратын. Сөйтіп, медицинаны таңдадың ғой, да? Жоқ,
қазіргі кезде Назарбаев университетіне түскім келеді. Жалпы Назарбаев университетінде 2 жылдан бері зертханасына жұмыс жасап жүрсің қазір? Иә, каникул уақытында, демалыс уақытында. Ага. Неге бұл ғылым жолын таңдадың? Себебі ғылым қазір Қазақстанда даму үстінде деп ойлаймын. Және өзімнің қызығушылығым пайда болғаннан кейін ойладым, осы іспен айналысу керекпін деп. Енді мынау сүлік деген өте сондай бір сезімтал жәндік қой. Мен оны көрмеппін әлі. Сүлікті көрген жоқсың ба? Жоқ. Сүліктің өзі, сүлік деген өзі бірақ нәрсе ме, жаңағы сүліктің түрі көп па? Сүліктің 400-ге жуық түрі бар. 400-ге жуық түрі? Иә, бірақ медицинада тек қана 3 түрін ғана қолданады. Ол шығыс сүлігі, дәріханалық сүлік және де медициналық. Барлығы емдік мақсатта ма? Барлығы емдік мақсатта. Барлық елдегі сүлік сол сүліктер ма пайдаланады? Иә, бірақ оны жай ғана судан ала салмайды, а оны өздерінің рецептерімен өсіреді. Фабрикада. Осы сүлікке еш бір зиян тигізбей, оның сілекейінен бір қажетті дәрі-дәрмек шығару үшін қандай әдіс пайдалану керек сонда? Қалай аласыздар сілекейін сонда? Оны лабораторияда біз алғаш рет Қазақстанда ойлап таптық. Менің ғылыми жетекшім бар, Назарбаев университетінде Дәмел Мектеппаева. Сол кісімен бірлесе отырып, осы жобамызды іске асырдық. Басында ол жай ғана идея еді. Қазір ол кәдімгідей ғылыми жобаға айналды. Естуімше қазір мына сүліктің сілекейінен осы корей халқы мына әйелдердің жанды бет әлпетіне пайдаланатын косметикалық неше түрлі дүниелер жасайды екен да. Жалпы біздің елімізде осы мүмкіндікке жетудің жолы қаншалықты жақын немесе алыс? Мүмкін ба осындай біздің қазақтың қыздарына арналған беттеріне жағатын крем, косметикалық? Әрине, мүмкін, бірақ көбінесе сүлікті ол табиғи жаратылыс қой, оны адамға қойған дұрыс деп ойлаймын. Ал бұлай қолданған ол тек қана Корея елдерінде ғана шығар, ал Қазақстанда мен ойлаймын басқаша тазартылу керек, яғни денеге салу арқылы, дәстүрлі түрде. Мен ойымша. Денеге салғанда ол денедегі жаңағы нені сорады ғой, сүлік солай ма? Иә, екі қызмет атқарады. Ол бірінші сүлік сілекейінде 120 биологиялық белсенді зат, 76 фермент, 20 амин қышқылы бар. Соларды адамның денесіне енгізеді, содан кейін сіздің кір қаныңызды сорады, яғни лимфаны. Сондай қызмет атқарады. Мысалға мен көрдім да, адамның арқасынан сүлік салғанда, сонда ол жерде қандай да бір іздер қалып қоймайды ма? Иә, із қалады, бірақ ол шамамен 2-3 аптаның ішінде кетіп қалады. Әйгерім, жаңа біз бағдарлама басында айттық қой, өзің айналысып жатқан қазіргі осы сүлік сілекейінен әйелдердің сүт безінің жаңағыдай обыр ауруына ма? Қатерлі ісікке ма? Сүт безінің қатерлі ісік жасушаларына біз зертханада тамыстық. Және де әсері қалай? Шынымен де осыдан жазылып жатыр ма адамдар? Бұл ғылым дәлелденген ба? Әлде эксперимент ба? Бұл эксперимент түрде өтіп жатыр зертханада. Себебі адамға қою әзірге ондай деңгейге жетпедік. Ғылыми деңгейде осыны дәлелдегіміз келді. Және де жақсы бізде нәтижелер бар. 8 микрограмм миллилитр тамызғанда қатерлі ісік жасушалары 15% азайды. Ал концентрациясын біз көбейткенде 40 микрограмм миллилитр тамызғанда олар 35% азайды. Бұл зертханада жақсы көрсеткіш жалпы. Егер мен сондай бір жан жақты қыз екен, ізденіс үстінде екен, сонымен қатар мына сүліктен басқа бір қандай да бір басқа жаңалық ашуға дайындалып жатырсың ба? Басқа да тағы бір жобаң бар ма? Мен ойымша бір іспен айналысқасын, оны соңына дейін жеткізу керек деп. Біз сол себепті ғылыми жобамызды әрі қарай жалғастыру кезінде. Әйгерім, енді соңғы сұрақ болсын, әйгерімнің арманы не? Мен осы қатерлі ісік сынды жаһанды проблеманы шешкім келеді. Бірінші, а екінші, мен ғылыммен айналысқым келеді, дәрігер болғым келеді, адамдарды емдегім келеді барлық жағынан. Өйткені адам бір тұтас қой, адамды бір жерін ғана емдемей, толығымен емдеу, мен ойлаймын, осындай жұмыспен айналысу керек деп. А үшінші, ол мен әрине арманым, Нобель сыйлығын алғым келеді. Тамаша, қазір жасың нешеде? Жасым 17-де. 17-де. Арманыңа жете бер. Рахмет. Әйгерімге, талабыңа нұр жаусын дейміз, әйгерім. Осы армандарың орындалуына тілектеспіз. Шынында да осындай ашар жаңалықтарың көп болсын. Рахмет. Бүгінгі күнге сәттілік тілейміз. Біз Раушан екеміз осы сізбен қоштасамыз. Корей тәсілі бойынша бет күтімі туралы толығырақ сұлулық сыр айдардан біле аласыздар. Ендеше назар салыңыздар.
Сәлеметсіздер ме? Бүгін біз кореялық күту тәсілі бойынша түнгі бет күтімінің негізгі қадамдарын қарастырамыз. Бірінші қадам – бет терісін макияждан тазалау. Ол үшін бірінші мицеллярлы сумен бетіміздегі макияжды сүртеміз. Күні бойы бетімізде макияж, шантозан, тері майлары кір жиналады. Сонымен бірге теріміз құрғақ ауаға, желге, күн сәулесіне тап болады. Сол себепті беттерімізді терең тазалап, түрлі дәрумендермен нәрлендіріп қана қоймай, түнде қайта жаңаруға мүмкіндік беруіміз керек. Беттегі қалған макияжды арнайы тазарқыш маймен жібітеміз. Екінші қадам – бетті тазартуға арналған арнайы пенкамен барлық майды жуып тастаймыз. Үшінші қадам – бет терісін ылғалдандыру. Ол теріміздің pH нормасын қалпына келтіріп, келесі күту қадамына дайындайды. Төртінші қадам – сыворотка. Ол бетімізді ылғалдандырып қана қоймай, түрлі дәрумендермен байытады. Бет терісін түзейді және тартады. Бесінші қадам – түнгі креммен көз астына арналған кремді жағу. Түнгі крем бет терімізді ылғалдандырып, нәрлендіреді. Көз асты теріміз сезімтал болғандықтан, оны да ылғалдандыруды ұмытпауымыз керек. Негізгі бес қадамдарды сақтай отырып, үй жағдайында да күтімді бет терісіне қол жеткізуге болады. Сонымен енді қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Сағат тілі қазір 8:49-ды көрсетіп тұр. Бүгінгі күн сауалын тағы бір еске сала кетейік. Құрметті көрермен, сіздің ойыңызша ең тез меңгерілетін тіл қай елдікі? Және сіз қанша тілде сөйлей аласыз? Осы сұрақтарға жауабыңыз дайын болса, тікелей эфиріміздің нөмірін тезірек теріп хабарласыңыздар. Тікелей эфиріміздің нөмірі 70-10-10 және әлеуметтік желідегі парақшамыз тек сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Ал біздің студияға келесі қонағымыз келіп жайғасқанша, ол туралы дайындаған бейне материалға назар салайық. Бірге көрейік. Өмірқұл Айниязов, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Серпер жастар сыйлығының иегері. Эстрадамызда өзіндік орны бар, дәстүрлі әнші, термеші, жыршы. Бабамның ізі қалған әр тасында, санасам сарарқамның шоқыларым. Қызылорда өмірінің тумасы, 4 жасынан домбыра тартып, 5 жасында жыр термелерді жатқа айтқан. Мінезі сырт көзге қатал көрінгенмен, өте көңілді жайдар адам. Шығармашылықпен айналысудан бөлек осы уақытын отбасына және достарына арнағаны жақсы көреді. Қош келдіңіз, Өмірқұл мырза. Қош көрдік. Бүгін тағы да сіздермен жолыққаныма өте қуаныштымын. Астананың төрінде. Біз енді студиямызға келген қонақтарымыздан сұрайтын бір дәстүрлі сұрағымыз бар. Әсіресе әншілерге жиі қойылатын сұрақ. Өткен әншілер қауымы енді ерте тұрмай деп жатамыз ғой. Сіз ерте тұратын әншісіз бе? Енді ол... Осы түсінің қай жақтан келген? Олар көбіне ойға барады, концертке барады. Енді ол жүріске байланысты деп ойлай. Өйткені жаңағы тойда жүреміз, кеш жүреміз деген сияқты, жол жүреміз. Сондықтан кішкене кейбір кезде түске дейін жатып қалатын уақыттар болады. Ал енді үйде болған кезде қалыпты күнде ерте тұруға тырысамыз. Жалпы енді барша көрермендерге де белгілі ойды ойлаймын, осы таңертеңгілік, ол әншілер жаңа дауысын баптай, күтеді, ән салмайды деп жатады. Сізде қалай бұл жаңа? Менше дауысты да ұйқымен келтіру керек негізі. Менен жаңа бұрын айтатын еді, жұмыртқа ашу керек, бірдеңе қылу керек, жылы орау керек деген сияқты. Біз енді кішкене қазақылыққа салып, ондай нәрсе көп бара бермейміз, бірақ
мамандардың айтуы бойынша демалған өте тамаққа дауыстың бірден бір ең жақсы демалыс ол ұйқы. Ұйқы бұл связкілерді жақсы демалтады. Тіпті адам бұл әнші ұйықтап жатқан кезде музыка қосылып тұрса, оның связкісі жұмыс жасап жатады дейді. Сондықтан музыканың өзі ұйықтап жатып тыңдамау керек екен. Естіпедіңіз осыны? Мен дауысты ретті зерттеп жүрмін ғой қазір. Бірақ мамандар ұйықтап связкін демалту керек деп айтады. Ал мынау шығармашылығыңызда не жаңалықтар болып жатыр? Жаңа әндер жазылып жатыр ма? Жаңалық енді мен осы қыс кездерінде Арманай деген әніме бейнебаян түсіргенмін. Одан кейін енді кішкене жаз шыға бастап, білесіздер, әншілер той топырымызбен андамды шапқылап кетеміз, бірақ әнімізді қосымша жазып жүрміз. Бүгін мысал үшін мен Самат Аспанбеттің әніне жазылған сөзін Серікзат Дүйсенғазин жазған «Қазақстан атамекенім» деген әнді де осы биылғы осы жаңа маусымға арнап жазып жатырмыз. Енді-енді орындап жүрмін. Бұл да жаңа ән деуге болады. Бұйырса сіздердің сахналарыңызда орындаймыз. Мысал үшін сөзін жазған Қалқаман Сарин ән Арман Бексұлтан жазды. «Жетісу» деген жақсы ән жаздық. Бұл да мен «Жетісуда» өнер көрсетіп жүргеніме жалпы ояқта тұрап, менің екінші ауылым деп айтуға болады. Талдықорғанда мен өте тығыз байланыстамын. Сондықтан «Жетісу» деп ән жаздым. Жақында «Туған жер» деген ән жаздым. Оның әнін Халық Ризабек сөзін Жәркен Бөдеш деген үлкен ақын ағамыз бар, сол кісінің сөзін жаздық. Сондай жақсы әндер бар. Қазір бір бейне материал көріп алатын кез келіп тұр, ендеше тамашалап алайық. Он 15 жылдық тарихы бар көптен күткен халықаралық ән байқауының іріктеу финалы өтті. Алматы қаласында өткен үлкен концерттен кейін қазылар алқасы мен көрермендердің дауыс санын қосу қорытындысы бойынша жеңімпазды таңдады. Ол Данэля Толяшова! Данэля Толяшова! Браво! Қарамыздар, үлкен достық, үлкен махаббат, үлкен. Ол байқауда өзіңе сен әнімен өнер көрсетті. Әннің мағынасы толықтай ашылып, жүрекпен орындалған халықтың эмоциясынан ақ байқауға болады. Қорытынды жарияланғаннан кейін Данэля қолдау көрсеткен барлық көрермендерге алғысын білдірді. Безумно рада, что вы сегодня здесь. Мен сіздерге үлкен рахмет айтқым келеді. Біздің жетістігімізге қуанып жатқан, қолдап келген әрбіріңізге рахмет айтам. Барлық қатысушылар талантты. Мен олармен достасқаныма өте қуаныштымын. Я имела честь познакомиться. Байқау алдында берген сұхбатында Данэляның ұстазы жеңіске жету жолында қасиеттер оның бойында бар екенін айтқан. Данэляны мен аялаған Астана конкурсында көрдім. Ол сол жолы гран-при ұтып алды. Сондай шуақ шашып тұрған бала. Мен оның жеңетініне сенімдім. Гала-концерт барысында қатысушылардың әрқайсысы үлкен сахнада өнер көрсетіп, композицияларды жандауыспен орындады. Данэля Толяшова Қазақстан тарихында алғаш рет балалар Евровидениесінде өнер көрсетеді. Оннан бір болып таңдалған отандасымызға сәттілік тіледік. Таныдыңыз ба? Көріп қуанып отырмын, көріп қуанып отырмын. Бұл енді бір Қазақстанға бір жаңадан бір жаңалық деп жаңа айтып жатыр ғой. Бұйырса Минск қаласына барып Қазақстанның намысын қорғайды. Алла қаласа табыс тілейміз. Сіз өзіңіз байқауға қатыстыңыз ғой кезінде? Мен енді өнерде енді бастаған кезде 2003 жылдары, 2004 жылдары мен Азия дауысы деген жақсы бір жүріп тұрған кезінде мен сол байқауға дайындалғанбыз бейбіт оралмен бірге. Бірақ белгілі себептермен менің жолым түспеді. Бірақ біз сол репертуармен Таллин қаласында Эстонияның «Успех 2004» деген байқауға барғам. Сол жерде мен дипломат атағын алып келгенмін. Бірақ енді Қазақстанда мен көп байқауға қатыспадым. Негізінен осы сахнамен айналыстым. Мен тек сол шетелдік байқауларға бардым деп. Бір ақ рет бардым. Олжас, біз қонағымыздан енді қонаққа дейін сұрайық. Міндетті түрде. Біз енді қандай ән орындайсыз? Олай болса жаңа айттым, Самат Тұрсынбеттің маған арнап жазған ән десек те болады. Сөзін жазған Серікзат Дүйсенғазин «Қазақстан атамекенім» деп аталады. Қол соғып қойыңыздар. Ал біз таңғы хабардың көрермендерімен ертеңге дейін қоштасамыз сізді керемет әніңізбен. Thank you.
Сангана, шишендер.